Жақсы адам елдің ырысы. Жақсысы жанның тынысы. Жақсы адамдар мен жаныңды жылытар, жақсы сұхбат құру басты мақсатымыз. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Армысыздар, жақсы адамдар. Бүгінгі қонағымыз 8 қырлы, 1 сырлы белгілі шоумен. Мәдениет үздігі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Тұрсынбек Қабатов. Қош келдіңіз. Көрлетіңіз. Ай, тамаша, көп-көп рахмет, қымбатты көрермен. Жақсы адамдар бағдарламасында төрінде өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Жалпы Тұрсеке көп сұхбат бере бермейсіз, байқауымызша. Оның қандай да бір сыры бар ма? Ассалаумағалейкум алдымен баршаңызға, экран алдында отырған барша көрермендерге еліміздегі бір керемет жаңадан ашылған Жібек жолы арнасын қосып, экран алдында отырған барша қазақстандықтарға қайырлы кеш дегім келеді. Бәрекелді. Енді сұхбат бере бермейтін себебім, мысалы, бүгін студияда ақындар бар, достарымыз, мен бар деген сияқты сөзбен, біз енді сахнада өзіміздің өмір баянымызды онсыз да әзілмен жеткізіп жатамыз. Сол сұхбатқа барғанда да сол әңгімен айтамыз. Сондықтан да мен айтамын да, жаңалығым болып атса, сұхбат беруге дайынмын. Жаңалық жоқ болса, бұрынғы берген сұхбатты қайталағаннан не пайда деймін де. Бәрекелді. Енді Тұрсынбек жарқ ете қалды сахнада. Сосын артынан біліп отырмыз ғой, қой бағып жүрген, өзіміз сияқты ауылда өскен. Біз үшін енді Құдай көрші болып келе жатқанымызға да біраз жыл болды. Етене жақынсың. Елге таныстыра отыратын болсақ, сіздің молодец Мырзабаев деген сол кейіпкеріңізді танығымыз келіп отыр дейді көрермен. Жалпы сізді әзіл әлеміне алып келген осы кейіпкер туралы. Орал қаласына келдім. Сосын дала дарындар деген бір байқау болып атты да, негізі мен ән айтатынмын ғой, Құдеке. Әншімін? Иә, сүгір термесін айтатынмын сенің әніңді. Бәрекелді. Сонда ән айтуға конкурсқа келсем, списокты қарасам 170 әнші тұр. Нұрлан, 170 әнші. А разговорный жанр деген тұрды, сонда не деген? Енді бір әзіл, поэзия, тағы да басқа жанр нелерің болса деп. Қарасам 4 адам, сонда ойладым 5-ші орын алған жақсы ғой, чем 170-ші орын алғандан көрі деп. Содан бірақ өзім ауылда жүргенде неше түрлі пародиялар салып, үнді әні, тәжік әні сүйтіп салып жүретін. Сосын алдында соны молодец Мырзабаев деп бір түнде студент экзамен тапсырып тұрған секілді монолог істеп, сол жерден 1-ші орын алып Астанаға кетіп қалғанмын ғой. Солай. Мен конкурсқа барайын деп жатырмын Оралға деген кезде, енді сахнада бүкіл концерттерге қатып жүремін ғой ауылдың жаңағы. Ауылдан шыққан жұлдыздар, ауыл кеше көңілді деген күшті концерттер болатын бізде. Иә, жусаным бірдеңем деген сияқты сондай. Сонда апым, ана қымбат деген жеңгеміз бар мектепте, завуч. Соны айтқанға, Аллай, Тұрсынбек бір Оралға конкурсқа барамын дейді, құрғыр ақша жоқ. Не істеуге болады екен деген ғой, қымбат ап айтқан. Әй, Тұрсынбек конкурсқа барамын жатыр екен деп бүкіл мұғалімдерге айтқан ғой. Жина, кім бере алады беріңдер деп. Сөйтіп мұғалімдердің барлығы ақша жинап берген. Ол кезде ауылда тек мұғалімдер ғана жұмыс істейтін. Менің әжемді айтатын еді, ана жадыраны алсайшы деп. Мама, неге десем, мұғалім ғой, енді өлмейсіңдер ғой деп жаңағыдай. О, менен еще 10 жас үлкен еще. Хуже мама, оны не істеймін деп. Сондай заман болғанда, сонда маған ауылдың мұғалімдері ақша жинап беріп, Оралға кеттім. Мына Нұрлан деген досым Оралға сол кезде көшіп кеткен болатын. Ділдапамыз бар. Солар осыл кісілердің үйінде жаттым. Сөйтіп Оралға келіп, 4 ай ма да 5 айдай Оралда жұмыс істедім филармонияда. Сол жақтан бір солар шақырып, содан Донеділ Қажымов деген ағамыз директор болды филармонияның. Ей, мен сол кезде филармонияға жұмысқа кірген кезде дипломым жоқ қой. Ауылда оқымаған ғой, 4 жыл қатарынан барып 4 жыл түсе алмай қайтып келгенмін ғой. Бүкіл ана творческий тапсырамды тарих неге келген кезде құлаймын. Шалқамнан қайтадан кетемін ауылға. Біздің апым айтатын ғой, ей, бұл жыл сайын барып келеді өзі. 4 жыл болып бітіретін уақыт болды әлі жүр деп жаңағы. Содан
әзілмен әнін айтып, филармонияда не болып жатыр екен? Кастинг. Соған барып қатыса салғам, жайға Нұрлан білет. Ошо ведущийлікке қазақша және орысша бір өлең оқу керек та, орысша жоқ қой енді. Бір Есениннің бір өлеңін тауып алдым да, қағырап тұрып, "Ты помнишь меня?" деп тұрып қадым. Айтып бердім енді, қазақшасын былай жақсы айтып бердім. Содан жаңағы молодец Мырзабайым бар ғой. Жаңағы сол кезде шықты ғой негізі жұмысқа кіретін кезде. Сосын артынан конкурсқа салып тұрмын ғой. Соны айтып берген Донеділ аға бар, қасында бір екі кісі қырылып қалды. Сосын ең соңында отырып, үш ана біздің Оралда актерскийде оқып отырғандар, театрда істеп отырғандар бәрі келді ғой. Бір отырып, "Тұрсынбек қабатып өтті" деді. Бәрі өйтіп, "Мен оны дала тұрған кезде тұрған ба, диплом жоқ, алама кене" деп тұр, өзім айтып қойған ғой. "Ол дипломы жоқ қой, Донеділ аға, ол кісінің оказ дипломы жоқ қой" деген кезде Донеділ аға айтты, "Ештеңе етпейді. Сахнаға шығып, әртіс диплом көрсетпейді ғой" дейді. "Шығып өнерін көрсетеді. Маған өнерін көрсететін адам керек. Маған жай ведущий керек емес. Бұл концертке неге шыққанда арасында әзіл айтып, халықты кішкене көңілін көтеретін сондай ведущийлар керек қазір Россиядағы сияқты. Біз уже ана ұмыту керек уже папмен жүргізетін" деп сол кезде айтатын. Содан жұмысқа кірдім. Содан шабыт даладарындар деген конкурс болды Оралда. Содан гран-при алып кетіп Астанаға кеттім. Астанадан қалдырып атыр Донеділ аға, "Мен қайтып келем" дегенде, "Келме, қал сол жақта" деген сол кісі. "Әлі жассың, үйленген жоқсың. Бәрі мен жақта да біреудің үйінде жатасың. Ана жаққа барғанда да біреудің үйінде жатасың. Какая тебе разница?" Сосын айтты Донеділ аға, "Қал, көр, Астана болашақтың қаласы. Осы любой уақытына алмай қайтып келсе, мен саған ана орынды босатып беремін. Кімді алсам да уақытша деп аламын. Сен келсең, содан кеттік қой." Сол кеткеннен Аллаға шүкір. Оғынан кеттік. Сахнада жүргенімізге 22 жыл болып қалды. Бәрекелді, бәрекелді. Тұрсеке, өзіңнің ізіңді қуып келеатқан балаларың ішінде сондай бір талабы бар, ерекше бала бар ма? Жоқ, негізі ізімнен қуып жатыр деген кезде қазір көп негізі. Мына қазір стендап деген жанр өте жақсы дамып жатыр ол Ресейде де. Бірақ мен өзім ең алғашқы монолог орындап шыққанда ол кезде Ресейде стендап не дегендер жоқ болатын. Менен алған шығар деп айтсаң да. Жоқ тұғын жеке орындаушылар. Бірақ ол кезде Задорнов, Петросяндар, олар өздері монологпен жүретін. Стендап осы соңғы 10 жылда шықты ғой. Қиын болды. Осы жанрды Қазақстанға бүйтіп, жалпы қазақ еліне бұл жанрды кіргізу қиын болды. Халыққа. Өйткені бізде театрға үйреніп қалған ғой. Жаңа біреу қыз болып шығып атады, біреу кемпір болып шығып атады, шал болып шығып атады. А мен жалғыз өзім тұрамын да әңгіме айтып тұрамын. Басында даже кейбір райондарға концертке барғанда кәдімгі уағыз тыңдап отқан секілді отыратын еді кісілер. "Иә, мә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Аха" деп мен әзіл айтып жатырмын деп наған ғой. Оқсыр күлмейді. Шығам түсінбей жүрді басын. Содан жайлап-жайлап 20% түсіне бастады. Содан жайлап, бірақ біздер жылына ана телевидение арқылы 5 концерттен беріп, бәке білесің ғой, бірінің артынан бірі беріп, халық уже ана жаңағы неге үйренді де монологқа, жеке орындаушыларға. Қанаттар басында шыққан кезде халық та түсінбейді, өзі де түсінбейді, бірдеңелерді айтып тұратын едік. Сонда бәрі айтады, "Мынау неғып жүр" дейтін қанатты бар ғой. "Осыны шығарып жіберсейші" деп маған кәдімгі 7 жыл айтты ғой. Содан соңғы 7 жылда қанаттан артық қазір әзіл қақшы жоқ, бәрі жақсы көреді. Сондықтан да әр нәрсе өзінің уақыты болады ашылатын. Өйткені "Ей, мынау онша емес" деп шығарып жіберіп, "Анау онша емес" деп шығарып жіберіп отсаң, онда театр болмайды. Театрдың да әртүрлісі болады ғой. Басында басқа жігіттер жақсы болып жүрді. Жайлап уақыт өте келе бұл жігіттер жайлап, енді артымнан ізім басып жатыр дейтіндей бір шәкірт тәрбиелеп отырған жоқпын. Бәрін бірдей тәрбиелеп жатырмын. Бірдей. Енді өсіп жатырғаны бар, кішкене арасына үзіліс салып жатырғандар бар. Ол әзіл оңай емес қой, әзіл ең қиын жанр ғой. Әнді мысалы үшін айтқан сайын хит бола береді ғой, әнді тыңдай берген. Әзілді бір айтасың болды ғой, бітті, одан кейін ешқай жерге айта алмайсың да. Иә. Yeah. Болды, ол қалды. Бір жерге бір айтып тұрсаң да ішіңнен күмән болып тұрады. Біліп тұр ау мына зал деп бар ғой. Қай жерге барсаң да ән болса әсіресе қазіргідей заманда әлеуметтік сосын қазір бәрі юморист қой. Мен кейбір ана бір жаңалық шықса болды, астында комментарийсін оқып күліп отырасың ғой. Сенің айтқың келетін бәрі уже астына жазып тастайды қазір комментарияға. Сыншы дейсің ғой. Иә, сондай. Сондықтан да шәкірттерімнен қанат десең де өз балаларыңның ішінде. Өз балдарымның ішінде бізде әзіл. Бәрі өнерлі, мен білемін. Билейді, ән айтады. Қыздарым өнерлі. Бірақ әкесінің жолын қуады ау. Бірақ ал білмеймін. Үлкен балам Нұриманнан юморист шығады деп ойламаймын. Біздің әкеме тартқан, сөйлемейді. Өзімен өзі сұрақ қойсаң жауап береді, сұрақ қоймасаң жауап. Бәлкім мен 13 жасқа дейін тұйық болған болды. 13-тен кейін ашылатын шығар. Кім біледі, иә. Иә, кім біледі сахнада. Одан кейін кісі ана Райымбектен шығуы мүмкін.
Көзі жылт жылт етеді. Алмайды. Не айтып отқанын түсінбейсің, бірақ бірдеңе деп айтады. Пап, Бұйырсын, әкесінің жолын қуатын. Ал енді осында бір тағда осы әзіл өнерінде жүрген, көптен жүрген ағаларымыздың бірі Уәлібек мырзаның тілегін тыңдап жіберейік, пікірін тыңдап жіберейік. Мен білетін Тұрсынбек, бұл эстрада жанрындағы сахна сатирик. Менің жаныма жақын келетіні оның монолог айтуы. Біздің қазақта, қазақ сахнасында монолог айтар, жігіттер аздау. Саусақпыны сана боласыз. Соның алдында жүрген осы Тұрсынбек. Жас кезімізде әзіл айттық, бетін қаратпай айтатынбыз. Ал енді жасын келген сайын ойланып айтатын болдық. Енді ашетте інілерімізден кім бар, осыны жалғастырушысы кім бар екен деген жасын келе бастағанда ойланады екенсің. Сонымен осы Тұрсынбектердің, мына қанаттың, тағы да басқа жігіттердің жүргеніне ырза боласың. Ал енді Тұрсынбек сол монологын әлі тоқтатқан жоқ. Мен көптеген монолог айтушыларды білем, ары кетсе 2 жыл, 3 жыл, одан кейін монологын тоқтатады. Бұл монолог айту, сатира монологын айту өте қиын. Өте қиын шаруа. Оны жетесіне жеткізіп айтпасаңыз, ол сахна дегенде бір киелі жер ғой. Сізді көтере алмайды ол. Ал соны көтеріп жүрген Тұрсынбек. Айтатын әңгімесін тауып айтап жүрген Тұрсынбек. Ризамын. Уәкеңнің жалпы біздің әзіл сахнасында қазіргі генералымыз ғой, біздің маршалымыз десек болады. Осы жалпы барлық жас демейді, үлкен демейді, бәрімен жақсы араласып, қолдау көрсететін. Осы Уәлібек аға, аман болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Бала кезіңізде жалпы тұйықтау бола болған екенсіз. Бірақ сол сіздің бойыңыздағы қасиетті тани білген, аша білген Гүл Ниязат деген ұстазыңыз болған екен. Жалпы бала кезде еске алып көрейікші. Ұстазыңыз? Бала кезде енді мына жерде студияда Нұрлан отыр, міне Жұмалиев Нұрлан, екеуміз бір жыл туылдық. Ана ауылда. Кластасыңыз? Иә, көрші болдық. Мен шынымды айтсам бар ғой, Нұрлан, мен 7-ші класқа келгенше біздің үйдің баласы деп келдім. Аха. Шынымен ол үйдің жалғыз баласы болды. Біздің үйде 6 бала. Жалғыз өзі ойнауға ұскушыны шығар ма? Сонда біздің үйде жүретін, мен сонда ойлайтын, менен кейінгі інім шығар деп. Өйткені бірге күнде папымның қарындасының баласы Нұрлан, екеуміз бірге оқыдық, садикке бірге бардық, мектепке бірге барамыз, бірдей киініп жүреміз. Ол кезде ауылға киімдер бірдей келсе, бірдей киінеміз. Сөйтіп жүрген досым. Жалпы иә, мен өзім 13 жасқа дейін бір сөйлемеймін, өзімен өзім сөйтіп жүрген бала болған екенмін. Тек 13 жасымнан кейін ашылып, ана біреу бірдеңе деп қалам, бәрі күлген кезде ұялатын. Сөйтсе мен әзіл айтып тұр екенмін ғой. Ана бір айтып қалсам бірдеңе, бәрі күледі, күлгеннен кейін мен ештеңе демей отыра береді екенмін оказ. Тек 13 жасқа келген кезде осындай бір жайлап басталды. Өзі қызық иә, бала кезден өте ширақ балалар өсе келе тұйық болып өзгереді, ал тұйық балалар өсе келе керісінше ашылады. Енді Нұреке, сізді Нұрекеңнен артық ешкім танымайтын шығар. Олай болса, микрофонды өзіңізге беріп, я, бала Тұрсынбек қандай болды, қандай бір қызық естеліктер есіңізде айта отырсаңыз. Хош келдіңіз. Нұрлан, менің класымдағы бүкіл Мәлік, Жандос, тағы басқа жігіттердің барлығы сөйлемейтіндер. Өзім сөйлеп отыратын бір жақсы. Бар тыңдап отыратын еді. Енді бүгін сөйлеші, Нұрлан. Тұрсынбек жайлы айтатынбыздар. Бала кезімізде байқамадық енді шыны керек. Ондай өнері бар деп бірге жүрдік. Күнде көре бергесін адамды байқамайсың ғой еш нәрсесін. Иә, солай. Өзгерістерін. Енді осындай жағдайға жеткеніне өте қуаныштымыз шын керек. Енді Тұрсақаң үйінде өстік қой бәріміз шын керек. Көрші тұрдық. Мен шын керек мамасы айтатын еді. Әй, Нұрлан үйіңе барып дұрыс тамақ жесейші, бізбен таласпай деп. Соның бәрі қазір енді әлі есімізде. Ризамын досымның. Нұрлан, сөзін білейін. Нұрлан енді бір үйдің жалғыз баласы, мамасы дүкенде істеді, папасының жағдайы жақсы болды. Жағдайы жақсы бала үйінде. Сонда үйде Ділдә апам, менің анам ғой, екінші анам Ділдә апамыз.
рожки етпен пісірсе, табасымен бізге алып келеді ғой. Сөйтсе Ділдапаға айтады екен, Тұрсынбектерге барып, солармен жек білейінші деп алып келеді, табамен жүгіріп кетеді ғой. Бәрекелді. Бізді асырады. Мега жұлдыз Тұрсынбек. Кейіннен осылай өзінің бұрын оқыған класстастарын бір менсінбей кеткен жағдайы жоқ па? Ортақ чаттарыңыз бар шығар? Жоқ, ондай жағын әлі байқаған жоқпыз енді, Құдайға шүкір. Өзгерген жоқ па? Жоқ, дым өзгерген жоқ. Мен әлімге дейін сол семьямызбен араласамыз. Балдарым бәріміз танимыз, бүкіл класстастарымызбен араласамыз. Енді көп уақытта да болмайтын шығар оған, енді бәрі түсіністікпен қарайды деп ойлаймын. Бәрекелді, бәрекелді. Бірақ мейрам, нелерде сыныптастар, өзіміз группамыз бар, шығып өзі жеке поздравить етіп, класстастарымызды риза қылып қояды. Макаронды табасымен алып келетінің керемет екен енді. Ғажап, балалық керемет ниет қой. Иә, барлығымыздың назарымыз экранда болсын. Тұрсынбектің жастау кезінен бір көрініс бар екен, тамашалайық. Молодец, Мырзабай, молодец. Әнші әнші десе, әнші қарынды. Бұл қай кез? Қай қаланың сахнасы? Бұл менің ең алғашқы Астанаға келген жылым ғой, 2000 жыл. 2000 жылдағы түсіріп алса керек, әйтеуір бір видео қалыпты. Ол кезде әлі каналдарға жұмыс істемейтін кезіміз ғой. Бізде каналға жұмыс 2010-нан басталды ғой, театр ашылғалы. Ал оған дейінгі нелерде былай концерттерге қатысатынбыз енді ол кезде. Түсіріп атырыр ма, түсіріп атырған жоқ па, тіпті мән бермейтінбіз. Ол кезде телефонда жоқ, түсіріп алайын десең. Осын көріп өзім сондай арық, әдемі жігіт болған екенмін ғой деп қоямын. Өзің өнерлі бола тұрып, аграрлық саланы таңдап, аграрлық оқуға, университетке түскен екенсің. Неге? Жоқ, мен аграрлық университетке түскен жоқ. Мен ол жерде жұмыс жасадым. Аграрлық сарбаздар деген КВН командасы болды. Мен Қазақ өнер университетінде оқыдым, актерскийді. Бірақ ол кезде ол өнер академиясында КВН командасы болған жоқ та, аграрлық университет ол кезде КВН-ге жақсы дамып тұрған аграрка, Евразия деген жаңағы медакадемия Астанадағы. Сонда мені Ерлан Дәкеніп деген, сосын Дәулет Бекмағанбетов деген досым отыр міне. Ол кезде шашы иығынан келетін еді, қазір шашы иығынан келеді, мойнынан келеді десең де, Дәулет міне сол кезде осы жігіттер келіп шақырды. Ерке Бұлан деген жігіт бар. Бізге командаға келсейші деп. Мен ол кезде вообще КВН ойнамайтын, мен жеке монологтарымды айтып жүргем. Сол кезде сосын келдім, соған күндердің бұлардың командасында ойнап жүрдім. И сосын бір жылдан кейін мені команданың капитаны қылып тағайындады. Одан кейін бір жарты жылдан кейін команданың жетекшісі қылып дайындады. Сөйтіп аграрлық университетке жұмысқа кіріп кеткем. Сол ғой негіз көп мен аграрлық сарбаздар дегенге аграркада оқыт деп ойлайды да. Жоқ, мен ол жерде жай ФОП деген бар, факультет общественной профессии деген. Сол жерде жай жұмыс істедім. Онда Дәулет сөзге тартайық. Алғашқы таныстығыңыз. Сырт көзбен қалай көрініп тұрды осының бәрі? Бірінші рет Тұрсынбекті Конгресс холдың сахнасында Шабыт фестивалі болып жатты. Сол жерге барып бір көрінші өзі не болып жатыр деп. Енді анда-санда бір әншілерді қарап сөйтіп жүреміз ғой. Сол барып көрдім. Сол кезде ең үздіктер шығатын болды. Сол жерде жаңағы молодец Мырзабаевпен шықты Тұрсынбек. Көрдім де, қасымда тағы біреу болды, есімде жоқ кім екен. Сол жерде отырып айттым.
mana balanın dedim. Talantı degen kadimge. Ana öz aytpaqşı başpayımning ışına şaşın, başpayımning basına şaşının ışına deyin. Talant koy degen. Dal sol talant tunıp turgoy mana dedim. Mana balan sroçna komandaga alu kerek dedim. Bärekeldi. Sodan keyin konsert bitti, bitkenden keyin sahnanın artına vardım. Barsam Tursunbek endi hiç kim tanımaydı o yerde, ağıldan gelgen. Bir şette özüm özü bitip tur eken dep sonra kelip tanısıp assalamu aleykum osılay osılay tanısıp biz köveyinşiklerimiz esi şto aralasıp turayık. O yerde jürket komandaga degen әңгіме болған жоқ. Есіше араласып тұрайық дедік. Содан кейін оны жаңағы Ерлан Дәкенов көріп қалғанда, менен басқа жерде Ерлан шақырған уже. Сонымен бұл командаға келген кезде кәдімгідей қуандық. Бірінші, ең бірінші келген кезде енді КВН-нің не екенін түсіндірдік бір күн. Сосын екінші күні уже әзілдер шығарды. Сосын уже түсіндік лидерлік несі бар, қабілеті бар. Және де әзілді сата білет көрерменге. Мысалы, сол әзілді, мысалы, мен айтып тұрсам, мынау не деп тұр дейтін еді. Өтпей қалуы мүмкін дейсіз. Өтпей қалады. Иә. Ал Тұрсынбектің аузынан шыққан әзіл оны қабылдап алады да халық. Сондықтан да бізде командада уже Тұрсынбекті біз алдыға қойдық. Әзілді добивкісі дейді ғой. Әзілді добивать ететін Тұрсынбек. Хабарлайтын баянды сосын марқұм мультик бар ол кезде Ержан. Сол Ержан мен екеуміз пас береміз Тұрсынбекке. Тұрсынбек әзілді шыңын айтады, халық күледі. Солай қалыптастықта содан кейін бізде аграрка гусарлары болды ол кезде. Сосын Тұрсынбек бір күн айтты, мынау гусар деген болмайды. Немене гусар? Немене қойғансы деп сөйтіп басталды әңгіме. Сосын не деп қоямыз? Былай болды, былай болды. Аграрк сарбаздар дедік. В общем, Тұрсынбек, онда сен өзің жетекші боласың сол командаға, аграрк сарбаздарына деп, аграрк сарбаздарының жетекшісі болып кетті сол күннен бастап. Мінекей осындай. Я, көп-көп рахмет. Тұрсыке, монолог жанрының жалпы шеберісің. Бір өзің шығып, көрермендердің бәрін қыран топан күлкіге батырасың. Жалпы кімдерге еліктеп өстің? Бұл жанрға қалай келдің? Негізі былай ғой, көпшілік ойлайды, мен КВН-нан кейін сахнаға жеке монолог орындап кетті деп. Негізі мен жеке монологты орындап жүргем 2000-2001-2002-лерден бастап, бірақ сол кезде мен сахнада әзіл айтып тұрғанымды көріп КВН-ге шақырды негізі. Бақыт Сыздықова Казахи командасына шақырды, дәулеттер, ерландар келіп, сарбаздар командасына шақырды. Сосын көрейінші деп, ол командаға да ойнап кеткем енді бағым сынайын деп. Ол кезде енді көп концертте жоқ, көп программада жоқ, бағдарламалар көп, тойда жоқ деген сияқты ғой енді. Сосын қолым бос болғасын КВН ойнадым. Ал жарнама керек болды да, өйткені енді Первый каналдан, Москваның Первый каналынан көрсету деген бөлек қой енді. Әзілді кімге қарап үйрендің дегенде, Москваға КВН-да жүрген кезде мен бір рет Қазановтың театрына бардым. Сол кезде жеке костюм шалбармен шығады да, залды қырып тастайды күлкіге. Сосын мен ішімнен ойладым, осындай нап театр ашпасқа маған деп. Сөйтіп жеке орындаушылардың басын қосып театр ашқанбыз. Бірақ мен өзім мынаған қарап өстім, мынаған қарап өстім деп айта алмаймын. Өйткені бана айттым ғой. Иә. Конкурсқа қатысқанда 170 әнші болғасын, ана кілең разговорный жанр дегенге ана аяқ астында монолог шығарында шығып кеттім ғой енді жаңа. Yeah. Содан Төлеген Мұхамеджанов деген ағамыз, сол кезде ол Астананың зам әкімі болды. И ол кісі мені кабинетке шақырып алады да, Тұрсынбек, ертең ана бір концерт болады, бар ана жерге отыр да ана кабинетке, бір әзіл жаза бер, соңыра артынан тыңдаймын дейді. Өзі адамдарды қабылдап не қылып атады, мен ана жерде отырып алып бірін әзілді келіп айтамын. Орта жағы кішкене күлкілі емес, давай бар дайындалып кел деп. Сөйтіп ол кісі бүкіл правительственный концерт, былай концерттерге шығып жүрдім әзілдерім. Сосын бір күндері қарасам бір 7-8 әзіл жиналып қалған. Еркебұлан Ағымбаев сол кезде культураның бастығы Астана қаласындағы. Сол кезде айтты, сенде неше монолог бар деп. Мен айтамын, 6 монолог па, 5 монолог па, концерт берсейші дейді. Қой, қайдағы концерт деп.
Ей, берш бір концерт, содан кейін барып, менен сұрамайсың, өзің де бергің келе береді деп жаңды. Сөйтіп, Шабыт фестивалінің жеңімпазы болғаннан кейін, енді нешінші Шабыт екенін білмеймін. Сол Шабыттың қатысушыларына концерт бердім. Типа Шабыттан шыққан Лау Гран-при иегері Тұрсынбек концерт берді. Сол кезде жаңа концертімді бердім. Сол жылдары театр ашылды. Сол жылдары ақын Қазақстанның сүйікті ақыны біздің Балғынбек Имаш, енді отбасымызбен араласамыз, досымыз ғой. Бәке, көп-көп рахмет. Сонау Астанадан Алматыға келіп отырғандарыңызға. Бәкеңдер сол кезде сол театрдың редакторы болып сөйтіп сондай қызмет атқаратын. Бәкеңде көп қызық бар ғой. Көп әдемі естеліктер бар ғой демек. Ал қош келдіңіз. Алғашқы таныстығыңыз Тұрсекеңмен қалай басталып еді? Көпшілік танығандай мен де сол Тұрсынбекті ең алғаш Шабыт фестивалінен таныдық қой бәріміз. Өйткені бізде Шабыттың ең алғашқы Шабыттың біз лауреаттарымыз ол кезде ең бірінші Шабыт өткен кезде айтыс деген жеке жанр болып бірінші келіп кіріп сол кезде Айбек Қали бәрімен сол кезде танысқанбыз. Сол Шабыт фестивалінің 2000 жылы келдің ғой деймін Тұрсеке. Гран-приін жеңіп алды. Соның жаңағы дәулеттер барған концертте ең үздіктерін не марапаттайтын концертте біз де болдық. Сол кезде Тұрсынбектің өнерін көрдік. Жалпы қазақта бұрынғы айтыскерлер енді әуез бағалайды айтыс деген драмалық, театрлық қыры бар өнер деп те, енді синкретті жанр ғой. Сол кезде кешегі Иса Байзақовтарды үлкен-үлкен қазақта не бір әнші, әрі палуан, әрі сазгер, сал, сері неше түрлі өткен ғой. Сол Иса Байзақовтарды бір өзі бір театр деп айтатын. Бір өзі бір театр деп. Сол кезде Тұрсынбекті көрген кезде бізде ойымызға сондай нәрсе келді. Сегіз қырлы, бір сырлы, бір өзі бір театр. Нағыз өнер тұнған жігіт деген деп баға берді. Кейін енді араласып өнер сапында жүргеннен кейін, осы салада жүргеннен кейін бізде жаңадан әзіл әлемі ол кезде базар жоқ деп аталады. Сол алғаш құрған кезде азаматтармен ақылдасып, қалқаман бар, сегіз зат бар бәріміз қолымыздан келгенше жаңағы әзілдерді сараптап, сүзгіден өткізіп, мынау болады, мынау болмайды деген сияқты өз қалқадырымызша әйтеуір көмегімізді тигізуге тырыстық. Бірақ Тұрсынбектің бағы ғой бұл жерде әлгі жігіттің өзімен талассаң да бағымен таласпа деген керемет сөз бар қазақта. Ауылдан келді, бір күннің ішінде аудан, облыс, республикаға келді де жұлдыз жарқырап жанды. Сол жұлдызын жандырған Алла Тағала үнемі оның жолында бір жақсы қолдаушы адамдарды кездестіріп қойды дағы халықтың да жүрегін Тұрсынбекке қарай бұрып қойды. Тұрсынбек не айтса да халық жақсы жылы қабылдады, алақанын асап аялады. Өйткені Тұрсынбек шынымен де өзінің шынайылығымен, аңқылдаған ақ жүрегімен, ар жағында ештеңе жоқ, ауылдың кәдімгі даланың қара қазағы ғой кәдімгі. Сол даланың күнделікті біздің тұрмыс тіршілігімізде болып жатқан өзіміз аңғармайтын комизм дейді. Мен өзі сатира мен юмор деген жанрда кандидаттық диссертация қорғағам айтыстан. Тұрсынбек осы кез келген өмірдегі нәрседен комизм таба алады. Ол деген енді байқағыштық қабілеті, соны әзілге айландырып және көрерменге өткізе біледі, жеткізе біледі, жүрегіне дейін түсіріп жібереді. Енді оны көріп отырған, айтып жатқан нәрселер ешқандай жаңалық емес, бірақ әр адам Тұрсынбектің әзілінен өзін көреді, өзінің отбасын көреді, өзінің жаңа несін көреді, күле береді өзіне. Иә, дәл айттыңыз. Иә. Сондықтан да Тұрсынбек осы шынайылығымен ең бірінші халықтың жүрегіне жол тапты. Екінші жаңағы ғой. Концерт беру деген мен Тұрсынбектің бойындағы бірнеше қасиетті айтайын. Кез келген нәрсеге бұрын қадам баспаған салаға да тәуекел етіп бара беретін тәуекелшілдігі. Алла Тағала негізі тәуекелшіл адам жақсы көреді. Тәуекел етіп Аллаға сені бастап жіберсе, ар жағына қолдап жібереді. Расында да ел қолдады, халық қолдады, Алла қолдады. Кез келген нәрсемеге өте бастамашыл болды. Мысалы Ресейде біз дарынды осындай азаматтар көп қой, бізде санаулы, саусақпен санаулық. Осындай дарынды азаматтарға жазып беретін авторлар бізде жоқтың қасы. Бар енді әркімнен там-тұмдап жинап, бірақ бір жылда басқа театрлар бір концерт, екі концерт беріп алса, Тұрсынбек бір жылда бірнеше концерт берді да. Әр квартал сайын жаңа-жаңа, ол енді соны көріп жүргендерді айтты, ай Тұрсынбек таусылады бір күні. Бүйтіп бере беруге болмайды өте жиі деп. Бірақ Тұрсынбек телевидениядан да неше түрлі бағдарламалар ашып, мына мысалы Ресейде КВН-нің қаншама нәрселер тарады, жеке ТНТ деген каналда түрлі-түрлі бағдарламалар шығып кетті. Тұрсынбек те осы бір әзілдің саласында әртүрлі жанрлар алып шығып, қазақ телевизиясына да еңбегін сіңіріп тастады әртүрлі бағдарламалар, иә. Яғни бір концерті, бір концертте қайталанбайды, бағдарламаны үнемі жаңартады, иә. Тұрсынбектің екінші бір қасиеті өзін ғана көрсетуді мақсат тұтқан жоқ, қазақтың сондай өнерпаз, өзіне ұқсаған жылт еткен жастарының
Жа мына Тұрсынбектің көзін ашқан бұлақ сияқты КВН-ға шақырдым деп отыр ғой Дәулет. Сол сияқты Тұрсынбек өзі де талай бұлақтың көзін ашты. Қазақ ешкім танымаған қазақтың дарынды балаларын бүкіл қазаққа жұлдыз қылып шығарды. Өте жөн, өте дұрыс. Қайрат болсын, бақыт көп қой енді. Аманғали, жаңағы кім Дәркембайлардың барлығы әр жерде бір тойда, жай ғана бір біреудің қуанышында әзіл айтып жүргендер бүкіл қазаққа мысалы қазір Ерболаттар Шыман апаретінде танылмады. Қаншама жұлдызды жұлдыз қылып шығарды. Бір өзін ғана сүйген жоқ. Өзімен қатар әзілкештердің шоғырын, шоқ жұлдызын қалыптастырып, бәрінің бағын жақты. Сондықтан да Тұрсынбекке елдің атынан, халқының атынан алғыс айтамыз. Біз енді шамамыз келгенше концерттеріне барып, айтыс жасап беріп жүрдік. Басқа да басқа қолымыздан тиген келген нәрсеге ақылымызды айтамыз. Маған көп адамдар хабарласа, Тұрсынбекке мынандай бір әзілім бар еді, Тұрсынбекпен таныстырыш, алып келші, үйге шақыршы, бір отырсақ әңгімелесек деп. Енді ол кісілер әртүрлі әзілдерді өздері ойлап жүрген нәрсе ғой, бірақ қазіргі заманмен сәйкес келмейді да айтқан әзілдері. Онша қызық болмауы мүмкін. Бірақ жұрттың қызық емес әзілінің өзінен Тұрсынбек соны жайнатып, тұздап, бұрыштап, жаңағы бүкіл дәмдеуіштерін қосып халыққа ұсынған кезде ол енді ана кісі өзінің әзілін танымай қалуы мүмкін да. Сонда Тұрсынбектің мойнында болса Алла берген қасиеттер бар, бірақ біз енді әрине адамды мақтамаймыз, Аллаға шүкір етеміз. Ай, бәрекелді. Сұрақтар болсын. Бір сөзбен айтқанда, мынандай мақтау естіме келіп бар, көп болып терлеп кеттім ғой. Біздің жақсы адамдар да осылай ғой. Жақсы адамдар деген бағдарламаның өзі қандай керемет, өйткені қазір жақсы адам жоқ, бәріміз бір-біріміз жамандай беретін заманда. Мынау жақсы адамдар деген бағдарламаның өзі. Жақсы адамдар бағдарламасында жақсының жақсылығын айтатын, нұрын тастатын бағдарлама. Бәкеңнің сөзіне түйін ретінде Тұрсынбек мектебін қалыптастырған Тұрсынбек Қабатовқа көрермендерден тағы да бір қошемет болсын. Бәрекелді, бәрекелді. Дұрыс айтасың, Балғынбек бауырым өте бір керемет сөздерінде Тұрсынбек туралы ойларында керемет жеткізді. Ақынның аты ақын, Балғынбектің аты Балғынбек деп болып жатқан Балғынбегімізге бір құрмет қошемет. Құрметті көрермен. Рахмет, бәке. Енді былай деп айтар едім. Жалпы талант бар. Тума талант бар. Талант ол бәрін алып келетін алғырлығы бар. Бірақ түбірінде тума талант ол жаратқаннан берілген бақайынан шашына дейін талант болмаса, оны ешқандай консерватория, ешқандай университет оны дайындай алмайды. Сондықтан осы жерде әрбір талантымызды, жалпы қазақ елі, әрбір жақсы таланттарымызды, еліміздің бұның астында жаңағы тек қана телеканалар бағдарламалар ашу емес, жастардың арасындағы отбасылық идеология, ұлттық идеология, сөз тіркестері, ұлттық әзілдердің бәрі ол мына жалпы қоғамда үлкен рөл ойнайды. Сондықтан да істеп жүрген істің бәрі ол өте халыққа керекті дүниелер. Енді тіптен Тұрсынбектің бір қызығы бар. Бәріміз де әскерге барғанда бір ауыз орысша білмейтін біз. Жаман сөздерден бір екеуі білеміз, енді жасыратын несі бар. Сол сияқты мына Тұрсынбек те Ресейге барған ғой, бір ауыз орысша білмей. Өздеріңіз ойлаңыздаршы. Бірақ талант ол арқашанда жол тауып, шығып кетеді, алып кетеді, жеткізбейді деген биікке жетеді, өйткені оны жаратқан, жаратқан да. Сондықтан экранға назар аударайық. Тек Қазақстанның көлемінде емес, біздің Тұрсекеңді ресейліктер жақсы таниды ғой. Скорый поезд Астана Москва отправляется через 5 минут. Машинист Ихамбаев, срочно пройдите диспетчерскую. Что случилось? Вызвал? Давай. Ты что, гонишь, что у меня там поезд стоит, а ты? Вот ты. Тынь-тынь-тынь. Скорый поезд Астана-Москва задерживается на 30 минут. Эх ты, молодец вообще. Ну ладно, давай. Давай. Подожди, ты хотя бы то скажи. Тынь-тынь-тынь. Уважаемые пассажиры, счастливого пути. Тынь-тынь-тынь. Повторяем. Счастливого пути.
тын ла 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 тын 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 ла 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 Зацветает Красновал, Красновал. Наш Турсунбек устроился таможенником в аэропорту. Здравствуйте, казахские таможни, ваши аплодисменты. Шучу, документы дайте. Так, валюты везете? Везу $2000. Брат, займи $100. Ой, нет у меня знакарщика. Ты не проходишь. Я тын-дын-дын. Тын-дын-дын, это от тебя? Тын-дын-дын, от меня. Спасибо, проходи давай. Здравствуйте, казахский таможня, пожалуйста, ваши документы. Вот, пожалуйста. Уголовный розыск, ваши документы. Я извиняюсь, мне придется вас арестовать. Я тоже должен арестовать. Сейчас, мне надо позвонить. Я сейчас должен позвонить. Алло, ага. Ну, вы знаете, понимаете. Сейчас? Вот. Ага. А, да, ага. Хорошо. Да, вот. Ага. Все хорошо, понял, хорошо. Я извиняюсь, я выполнял свой долг. Стол я тоже долг выполнял. Стол год у вас. Только тебя, Москва, мы будем помнить. Ты в нашем сердце будешь навсегда. Край площадей, поток и небоскребов. Это Москва. Бір көкірегіңді мақтаныш кермейді осындай сәтті тамашалағанда. Мен де ұшыды қосып айтып кетерім. Жалпы КВН-нің басынан бастап шығып, өздерінің орындарын ресеймен алып, жай ғана бір жыртыңдаған ғана сөздер емес, артында ойы бар, астары бар. Кәдімгідей КВН командаларының ішінде өте бір ерекше көрінді. Ол қазақ болғасын ғана емес, сендер жақсы көргесін ғана емес, ол солай болды да. Орысша білмесең де сен ресейліктердің көзінде есіне кәдімгідей кіріп кеттің. Бума талант дегеніміз осы шығар. Сол ресейге барарда орысша білмейсің, бірақ орысша сөйлеуің керек. Қандай халде болдың? Мен КВН-ге шақырған кезде сөздің ашығы казахи деген Астана кезет қой, оның орысша команда екенін білмеппін ғой мен. Өйткені жаңадан сол жылы құрылып атты да, мен жаңағы қазақша сарбаздар шығар деп бардық қой. Барсам бәрі орысша, сөйтсем орысша команда екен. Сосын жетекшісіне айттым Бақытсыздықоваға, мен орысша білмеймін деп. Сосын жігіттер айтты, мына Құмар бар, Нұржан бар, біздің жігіттер. Ей, жазып береміз, жаттап аласың. Жақсы біледі ғой Құмар орысша. Жаттап аласың, болды ғой деді. Ей, жақсы дедім де, маған енді мен ауылдан Астанаға келген, ары қарай Сочиге баратырмын, Москваға баратырасың, Юрмалаға барасың деді. Ей, қой жүре берейін дедім де, әйтеуір артында А, Б деп тұрсам да, әйтеуір. Сонда орысша бір ауыз сөз білмеймін, білмеген бұлай түсінбеймін де. Бұлар маған қазақшасын аударып береді, сен дүкенге келіп бірдеңе алайын деп тұрсың. Есті деген барма, дайте деген беріңізші дегенде сол интонациямен айтамын да жаңағы. Үй сөйтіп отырған кезде 2001-де түк орысша білмей бастадым. 2007 жылдары орысша біліп тіпті уже командаға әзіл жазып бастадық авторскиймен. 2010-да СНГ-де да үздік ойыншыны алып тұрмын ғой. Иә. Yeah. Былай қарасаң, вообще орысша білмей келгенмін ғой енді өзім. Иә, yeah, Құмарға. Құмардан сұрайықшы. Құмарға. Тұрсынбектің ерекшелігі де сол акцентпен сөйлегенде болған сияқты. Сосымен есте болған сияқты. Акцент дегенде маған жігіттер келіп, дұрыстайды ғой жаңағы. Мен, yeah. мен договорился деген сөзді айта алмағанмын. Договорился. Маған договорился дейді. Договаривался деп айтады. Сөзім тілім келмейді. Сол сөзді айтып тұрғанда сахнаның сыртына шықсам, Россияның бір командасы айтады: «У вас что, в казах свой язык есть?» дейді де. Сөйтем де, «Да, казахский язык естісем, да, я думал, у вас русский» дейді де. Неге десем, бізге келген қазақтың бәрі орысшаны таза сөйлейді ғой дейді. Сонда менен көрген ғой, акцентпен сөйлеп жүргенімді. Орысшаны таза сөйлейтін олай болса Құмарға. Давай. Микрофон сынайық ал. Шынымен де солай болды. Тұрсынбекпен біз 2001-2002 жылы танысып, Тұрсынбек менен сұрайтын, осы Кума, мынаны қарашы, мен не деп отырмын дейді. Примерно маған айтып берші, мен не деп отырмын. Сен, короче, бүйтіп жатсың, бүйтіп жатсың, бүйтіп жатсың.
Aa, onda men mimikanın bulay jasamam kerek koy onda, ya? Ya, boptu. Mine, pajalısta, 2001-2010, jan öz, Tursunbek öz aytıp atır go, en özdük oyuncu, Tursunbek'ke negizi jazgandı öte jaksı görem, men özümçe senariy jazıp, netip, ütkene, bir sözden özü alıp ketetti, arğara özü jasap alat, polny teatr. Tursunbek degen, çelavek teatr go, çelavek ansambl. Bul kisige negizi, Энди биздин командада жигиттер Нурлан бар, өзүңүз таанысыздар, Коянбаев, Ярик деген жигит бар, Нуржан бар, энди таланттар өтө көп. Бирок энди Турсунбектей бирге ойнаганыбыз осындай жигит, осындай актёр, талант. Мен өтө кубанычтым, Тоха. Турсунбек өтө кубанычтым. Кумар, Кумар, мисалга сен билесиң, мисалы Турсунбектин казакча билбейтин сахнага чыктыңдар, алдын толо Ресей отур мисалга. Сөгүздө сен калай ойладың жалпы? Не айтып калама дедиң бе? Турсунбек не айтса да жарасат негизи. Ол Масликов да, оксына эли да, Светлана Анатольевна, олар бәрі үйрөнүп калган. Турсунбек не десе де, калай айтса да негизи жарасат. Биз энди Турсунбек шындык кой, биз 2000-чи жылдар келген кезде бизге кичкене булай көз карас башкача болотун. Энди командалар сурайтын: "А вам в обуви не больно ходить деп? Аяк кимин ауырмай ма жүргөнүңүз?" деп. Ойбай, неге десем, сіздер енді құмын жалаң аяқ жүретін сияқтысыздар. Мә, саған біз туралы пікірлер таза түсіп кеткен екен. Ойбай, иә, бірінші сондай болған. Мен қазір 2010 костюм. Помниш, бірінші болған кезде светофор бар ма деп сұрайтыншы бізде. Қала бар ма, светофор бар ма? Иә, аяқ киім мен қалай нормально ма, аяқтарыңыз ауырмай ма деп сұрайтын бізден. Сондай болған. Енді міне 10 жыл өтті, одан 20 жыл өтті. Міне, пожалуйста, чемпион болып 2017-те уже 10-шы жылы. Осы жерде қоса келдім деп тұрғаны, шынымен де ол жақта КВН-нің ойнайтын рөлі біздің елімізде, оның және сыртында орасан зор екенін айтқым келеді. Жаңағындай пікірде қалыптасқан, өйткені олар білмейді де бізді. Олар артынан барып тани бастап, қазір қазақ феномен дегенді, қазір солардың мықты журналистері, блогерлері қазір аса назар аударып отырған кезең қазір. Бірақ оған біз жайдан жай жеткен жоқпыз. Алланың берген таланттарының арқасында осы КВН 10 жылдан астам болды ма, мен байланысымды бір үзген жоқпын, өйткені Нұрлан Қоянбаев, Тұрсынбек, бәрің барсыңдар ғой, талай жүреде де болдық, тілектес болдық. Соның бәрі сендер жарқыратып, бүкіл жастарының, Ресейдің пікірін өзгертіп, қазақтардың қандай зерек, алғыр, талант, өткір рух екенінен бар ғой, бәрін насихаттады. Ой, бәрекелді. Рахмет. КВН өнерінің, өнерпаздарының ішінде ең алғаш мемлекетіміз Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері деген атақты Тұрсынбек Қабатовқа берді ғой. Осының өзі еңбектің еленгені. Құттықтаймыз шын жүректен, алар асуларыңыз әлі алда. Ал енді Ресейдегі қойылымдардың авторы кім еді? Өзің араласатын ба? Негізі на соңғана бір теория дегендер бар ғой. Сосын ана қазақ істемейді квартиру деген әйелмен келетін. Барлығын осы Құмар бізде идеяның авторы. Құмар екеуміз Москвада ана гостиница тұрамызда астына түссең, постоянно борщ, солянка, котлет, пюре, рожки сондайды енді күнде жей бергенсің шығар. Сосын Құмар айтты, ана жерде кішкене жүрсек, татарский кухня бар. Біздің қазақтықтың келеді ғой деп, әйел татар ғой өткені. Жаңа соған барып тамақтанайық деп екеуміз таңертең ерте тұрып шығып кетеміз күнде. Содан сол жерге барып тамақтанып келе жатқан кезде бір рет остановкада жарнама тұрды. Сдаётся квартира славянским лицам деп. Сосын Құмар тұрды: "О, мынаны алайық та, осындай реклама көп, кстати. Сендер Гүлнар екеуің келсеңдерші, типа орыс болып дейді та, киімдерің киіп славян біз" деп. Сомен стем шығып кеткен. Бәрекелді. Екіншісі теориясы да тоже татарский кухнядан, сол татарский кухняға бару керек. Жалпы идеясы күшті екен сол жақтың. Сол татарский кухня ғой негізі деді. Сөйтіп татарский кухнядан келе жатқан кезде стеміміз ұнамайды да, түнімен дайындалып отырған ана свет сөндіріп тастап, не қылатынша ана телефонмен іздейтін. Екі үш стем дайындағанбыз негізі. Аяз аталар болды, не болды? Екеуміз сөйлесіп кетіргенбіз, Құмар тұрды айтты: "Бұл жақта енді өтетін шутка арақ ішу, көршісімен қырылысу". Орыстарға өтеді дейсің ғой. Орыс, сол ұлттың өзі күлетіні. Күйеуі кеткенде басқа біреу келіп шкафқа тығылып қалу. Кілең сондайға күледі деген кезде, кстати, көршісін істейік та деген алған кезде, а, кстати,
давай Ярик Гүлнардың күйеуі болсын да, сен енесі болып кешіп. Сол квартираның актерлары қалды ғой, төшеңе. Сомен артынан отырдық, арғарай қуыдық, сомен жаңағыдай қазіргі таңда КВН-нің 60 жылдығына үздік 10 үздік стемнің қатарына кіріп кетті. Бәрекелді, бәрекелді. Ендеше, дәл қазір сол көрініске тағы да бір көз жүгіртсек, қанша қарасақ та жалықпайтын құмар екеуіңіздің ойнаған сәтіңізге экранға берсеңіздер. Не понимаю я. Как вот из-за вот этого можно было мне квартиру не сдать? Да, окон и дверей здесь нет. Ну какая это горница? А? Ты видишь здесь людей? Нет. И я не вижу. По рукам. Да заткнись ты уже. Карахмау! Электеросолай жосанече! Это что за песни? Мы сейчас все объясним. Но это новогиреевский. Да какие новогиреевские? Я вас сразу раскусил. Не русские вы. Ладно, жена, пойдем. Другую квартиру найдем. Пойдем. Да куда вы пойдете? Оставайтесь у меня, ночь на дворе. Да и друг ваш пусть остается. У нас у русских так не принято. В тесноте да не в обиде, что ли? Конечно. Тем более, знаете, как у нас говорят? Ель менен ансаган, таз бухалдан босаган. Новогиреевский, да? Нет, свибловские мы. Сема! Қазір мына көрініс қараудың жаңа құмар екеуміз сөйлесіп отырық қой. Кезінде біз Россияға баратынбыз, қазір ресейліктер бізге келіп отырған заманға жетті. Наоборот болып отыр ғой қазір. Тура осы наоборот болып отыр. Иә, керісінше болып отыр да қазір. Біз қазақстандықымыз бұрын тұрғанбыз деген секілді әртүрлі немен. Мына жаңағы әзілмен жаңағы неде бізде Михаил Гуликов деген Россияда досымыз бар, ағамыз, бойы ұзын өзі. Сол автор біздің әзіл, ол айтады, сендерге мен жазбаймын дейді. Сендерге жазып берсең, қызық болмайды екен дейді. Сендер өздерің жазғандарың қызық болады. Просто мен российский көрерменге кішкене дұрыстап берейін. Адаптация, адаптация жасайды. Иә, иә. Бізде мына сөзді көп түсінбейді. Мынаған бүйтіп айтсаң түсінеді деген сияқты қылып отыратын болды. Атак, құмар міне, құмар. Рахмет, рахмет, рахмет. Бір ана керемет қойылымдарың бірі төші әлі күнге жүйі мен кейде бір көңілім көтеремін, соны қараймын бар ғой. Сені кіріп келіп, я пошла деп кеткен кезде бір шалқамызда ой, ол қазір что-то захотелось Казахстан деген қазір бүкіл Россияда, бүкіл жерде қазіргі уақытта хит болып жатыр кәдімгі. Мәскеулік азаматтан, жалпы мәскеулік барлығымызға танымал азаматтан пікір алдырған едік. Иә, Қазақстанда танит, Қазақстанда тележүргізуші болған ол азамат. Назарымызды экранға бұрсақ. У меня замечательно. Первое впечатление, самое замечательное, ну, как и все последующие тоже, это было мероприятие, по-моему, это было в Астане. Я должен был вести это мероприятие. Мне сказали, с тобой будет один соведущий, Турсунбек. Я говорю, ну, хорошо, пусть будет. И вот, значит, начинается мероприятие, появляется Турсунбек, и я через какое-то время себя поймал на мысли, что меня нет, есть только он. Потому что он настолько ярко, он показывал каких-то женщин, каких-то простых сельских людей, он на казахском вел, значит, но все было понятно настолько, и где-то через час я уже сам превратился в зрителя. Обычно вот когда два ведущих работают, один ведущий солирует, в это время другой ведущий там смотрит план, что там у него дальше и так далее, и так далее. Я обо всем этом забыл. Я смотрел вместе с гостями на Турсунбека, смеялся, аплодировал, и, значит, я понял, что вот на этом мероприятии максимум, что у меня будет, это ассистировать ему, и это делал с большим удовольствием. Он был первая скрипка, и после этого я, естественно, стал уже за ним следить, потому что, ну, для меня это был один из, нет, наверное, самый яркий ведущий вот из Казахстана. И, естественно, что с тех пор я являюсь поклонником Турсунбека. Мы потом уже пересекались с ним уже на работе, и уже в качестве зрителя я его смотрел. То есть я очень рад, что он не изменяет творчество. Я вообще очень рад, что он нашел именно себя и нашел тот образ, который одинаково приятен и простому человеку, и непростому человеку. И человек, который знает казахский язык, и человек, который не знает казахский язык. То есть он как бы универсальный такой. А его персонаж всех объединяет и превращает в зрителя.
Турсунбек, дорогой, я твой поклонник. Я не знаю, вспомнишь ты меня или нет. Может быть, может, когда ты играл в бинго, да? Вот. Но я хочу тебе пожелать... У тебя, я знаю, есть свой театр. У тебя есть любовь зрителя. У тебя есть признание. Я хочу, чтобы вот этот дар, который тебе дарован, чтобы он сохранился, чтобы ты сохранил его на протяжении всей своей творческой жизни. Потому что ты очень талантливый человек, и я тебе желаю удачи. Удачи, удачи и любви. Бесконечной любви зрителя. Рахмет. Ағынан жарылған Сергей Погосян деген азамат. Көптен танимыз, өзі кәсіби актер. Да, қазір ол Россияда кезінде бингоны жүргізді ғой, білесің жарсы. Ал енді арамызда көптеген жақсы адамдар отыр, соның бірі жалпы жақсы адам деген формулаға бірінші адам көзіне бір шуақты адамдар елестейді де, бір күліп жүретін, бір әзіл айтып жүретін, жақсылық тілеп жүретін адамдар, солар үсе бір қасыңа күн келгендей шуақтанып қаласың. Оны енді біздің әртістеріміздің бәрі біледі. Ол жүрге кіріп берген жерде езу тартудан басталып, әрі қарай тыным жоқ, сөз, әзіл айналдырып әкеп, ағаны ініге біріктіріп, інені бір-бірімен біріктіріп, әйтеуір бәрімізді бір айналдырып әкеп, орамызда осы маза таппай айналып жүретін, жағдайымыз жасап, көңіліміз тауып жүретін Нұрлан, жарқыраған Нұрлан бауырымыз келіп отыр. Нұрлан Еспанов, жақсы адам, қош келдіңіз.
Я, негізі мен бірталай әзілдерім. Нұреке, рахмет. Әндерің күшті ғой сенің. Нұрекең идеялар бар менде әзілімде. Ана қыздар туралы айтқан, ана бет түсіп қалады деген бар ғой, ана гримді қалың жағып жататын, тағы бір қойдың басы деген болды. Сосын бір айтқанда, Нұреке, маған звондайды. Тұрсынбек, досым, сен менден бір идеялар алатының бар еді ғой. Сон кезде сен маған хабарласпай кеттің ғой. Мен идея деген менде толып жатыр ғой. Ботинкамның бауын байлайын деп, еңкейіп қалсам төгіліп жатыр ғой дейді. Келсеш деп. Иә, рахмет Нұреке. Тамаша. Бәрекелді, Нұрлан Испанов. Нұрлан енді бізді... Нұрлан енді шақырғасын сыйлап келіп тұр ғой. Ана карантин кезінде біреу звондаған ғой. Нұрлан аға, сізді тойға шақырайық деп едік деп жаңағы. Иә. 20 мың теңгеге шығасыз ба деген ғой. Бір ән айтып кетесіз бе десе, Нұрлан айтады дейді. Бауырым былай ғой, мен 20 мың теңгеге подъезге шықпаймын ғой даже деп айтады. Сондықтан да бүгін келіп отырғаныңа рахмет. Жоқ, мен қайтып негізі бар ғой. Тұрсынбекпен танысқан қызық болды менің. Тұрсынбек Шымкентке келеді ғой енді. Шымкентте білесіздер ғой. Легенда ағама қошемет көрсетіп қойыңыздаршы, Қыдырәлі ағама. Мен бұл кісіні легенда деп айтамын өзім. Қарақат, рұқсат етші маған. Әрине, әрине. Қыдекең біледі ғой, біз Шымкентке келсе адамға лепешкадан шапан, жағасын самсадан тігіп беріп жібереміз ғой негізі. Барғанша жеп жүрші деп. Сол себеп Тұрсынбек келген кезде мен білмей қалып ана жерде. Тұрсынбек бәріміз тұрғанбыз, 2 сағат сөйлеп қойғанмын ғой мен. Сөйтіп білмей қалып жағымды Тұрсынбекке беріп жіберіппін ғой, тілімен қосып. Сөйтіп біразға дейін таппай жүрдім ғой. Сөйтіп Тұрсынбек екеуміз танысып кеттік, ахаха, ахаха деп. Ал КВН-ді көрген кезде барлығы ойлайды екен негізі, Тұрсынбек Оралдың баласы, орысша білмеуі мүмкін емес деп. Бұл әдеге істейді сөйтіп деп ше. Мен айтамын, ондай емес, ол шынымен білмейді десем ше. Ол біледі ол дейді ғой. Сол сөйтіп мен таңғаламын да өзімді, қымбатты көрермендер да мынау. 100% орысша білетіндер дым істей алмай үйде жатыр ғой. Бір ауыз орысша білмей Москвада жүрді Тұрсынбек. Соған мен таңғаламын да негізі бар ғой. Мен мысалы айтамын да, мынау мысалы мен шын байтайын, міне бәкеңдер бәрі біледі ғой, міне дәкеңдер. Мен сыйластықтың арқасынан таныстым бәрімен. Әлі күнге дейін Тұрсынбек неге таусылмайды білесіздер ма сіздер? Бұл көп араласады ғой. Негізі биікке шығып кеткен адам төмендегіге негізі күдікпен қарайды ғой. Төмендегі былай үмітпен қарайды. Біз сияқты шынайы жігіттер КВН-нан қалып қоя береді да, ортадағы жүріпше бармай. КТ-ға деп атқаным ғой, жаңағы алдын ала айтып қояйын дегенім ғой. Сол себеп шынайы болып жүргеннен кейін көбінесе мені ұмытып кете береді қадеке бәрі. Қойшы деп Нұрланды екінші планға қоя береді да, ертең шақыра саламыз, ары күн шақыра саламыз. Аранжировкаға барсам да сондай да, Нұреке сіз ертең келе саласыз ба, ары күні келе саласыз ба. Бір күн қызық болдым Тұрсынбек. Бір өлең тапсырыс бердім да Тұрсынбекке айтып отқаным ғой. Менікін жазып атады да кірсем, далаға шығып кетіп бір нәрсені ұмытып кетіп қайтып кірсең, басқа біреудікін жазып атады да. Бұл Тұрсынбек ондай емес. Тұрсынбек көпшілікпен араласа береді да, Тұрсынбек бастық болдым демейді, басқа болдым демейді. Мені көреді, о, Нұреке, құмар, қалайсың. Бәрімен араласа бергеннен кейін, әр адаммен араласқаннан кейін информация келе береді, келе береді, келе береді, келе береді. Жалғызсырамау керек. Негізі мен Тұрсынбекке бұрын соңды айтатынмын. Бір бөлмеде қамалып алып ойлансаң, ол қиял. Жүріп-жүріп ойлансаң, ол ойда негізі. Маған бір журналистке айтқан болатын, Нұреке, сіздің арманыңыз не дейді тақ, деке. Мен айтамын, мен арманымды орындап бере аласың ба сен деймін да, айтайын. Адам үйленгенге дейін бір арман, үйленген кейін бір арман. Үміт шырағы сөніп қалса, ол арман болмайды. Ол көзбен құлақпен есіпте армандай береді ғой адам деген. Біреудің машинесін көрсең, Тұрсынбек сияқты болсам, мен қуанатын бар ғой қазір соңғы кезде осы Тұрсынбекті пародия жасайтын адамдар көп болып жүр маған келіп. Нұреке деп қойды, оны неге көрсетіп жатсың маған десем, маған айтып қояды. Сіз Тұрсынбекпен араласасыз ғой, мүмкін Тұрсынбекке айтарсыз дейді да, бізді театрға тартсын дейді. Біліп тұр ғой олар. Айтатын адам біліп тұр да, жетісе алатын адамды. Сол себепті мен Тұрсынбекті айтайын, көп несе бар Тұрсынбекке таң қаламын. Біз енді әзілдің басын, аяғын айтпаймыз ғой. Жаңа деген мен баяғыда Тұрсынбек келген кезде айтқан тұғым, мен жаңа құрғанда әзілді тез қабылдап қаламын мен. Сол күлетін жерін ғана айтып қоя саламын да, бірақ мен сахнада айтамаймын әзілді. Өткенде жүгіріп келіп бір келіншек айтады тойға барсам, Нұрланжан айналайын сен өлеңді айтпай ақ қой, бір екі әзіліңді айт та кете берші дейді. Апай, мен тұрым Тұрсынбекке ұқсаймын ба десем, жоқ дейді. Жанатбекке ұқсаймын десем, жоқ дейді. Түкаға ұқсаймын. Мен айтамаймын. Менікі анау жәлдегі орта, жәлде балалармен жиналып отырамыз ғой, менікі сондай. Сол себепті мына Тұрсынбекті өзім жақсы жағына айтқым келеді. Тұрсынбектің бір жақсылығын ұмытпаймын. Міне танысқан екен, біраз жыл өткеннен кейін Тұрсынбектің бірінші гастроліне мен шықтым негізі. Театрмен шыққан бірінші гастроліне, содан кейінгі де гастрольде. Мен негізі гастрольдер шаршатпайтын адаммын ғой негізі. Қыз болсам мен мөлдір сияқты болатын едім деп өзім ойлап қоямын да. Негізі өнер адамымен, міне қарақаттың мыске мөлдірдің құлағын алтын сырғы ғой негізі. Әнші адамға өнер адамның шыдау ше негізі өте қиын. Творческий адамдар кішкене қиялдың адамы болады ғой. Сол себепті кей кезде біз
ұмытып қалатынымыз да бар, көңіл бөлмей қоятынымыз да бар, жұмыспен кетіп қалатынымыз да бар. Мен бір үйленгеніме бір 30 жыл болыпты, бір 5-6 жыл үйде болған шығарым мен негізі. Шынымды айтам, мен балашағамның туған күнін білмеймін негізі. Шынымен, Қыдеке, балашағамның туған күнін білмеймін. Бірақ енді Тұрсынбек туралы кітап шығатын болса, Тұрсынбекті бірақ сөзбен түсіндіріп айтып кетейін. Мына антиквариат сағаттар болады ғой, жыл сайын қымбаттай беретінше. Тұрсынбек сондай адам ғой, негізі жыл сайын қымбаттап отыр да. Бірақ енді Тұрсынбекке айтатын, қымбаттаған сайын біз қақ бітеміз ба жәндегі. Біз анау қымбат сағаттың бауы сияқтымыз ғой, Еремешов, оны ауыстырады ғой. Біз кей кезде Тұрсынбек көп хабарласпай қойса, Тұрсынбек бізді басқа нәрсеге ауыстырып жіберді ма, не болды деп ойланам мен. Көрген сайынша, бірақ бұны шаршатпайтын, негізі Қыдекеңде мінекей, Қарақат, Мөлдір мінекей. Құшымет көрсетіп қойыңыздаршы, Мөлдірге шабала құрдыңыздар ма? Тұрсынбек, мынандай бір заңды сұрақ туып тұр да, неге театрыңызға алмайсыз? Театрға алғанда жоқ, көпшілік айтады, мынау отырыста ой күшті айтады дейді да, ол отырыстың адамы бөлек, сахнаның адамы бөлек. Сахнаға шыққан кезде... Оны өзі де мойындап тұр, е? Сахнаға шыққан кезде отырыста әзіл айтатын адам сахнаға шыққандар ғой, дым айтылмай қалады ғой. Ондай болды мен көргем. Ей, жай ғана адамдардың алдына шығып, шығып айт деген кезде айта алмайды. А бірақ өзінің достарын танитын адамдардың арасында енді жақсы әзілдеп отырады. Ол уже тәжірибе болған ба сондай? Жоқ, енді ол өзінің ортасында үйреніп қалғанда, өйткені мүмкін шығарып көру керек шығар. Енді 10-15 адамдық қой сахнаға шығып, 1000 адам көрген кезде айтамын, мен керісінше мен былай дастархан басында отырған кезде әзілдемеймін. Иә, өмірде Тұрсынбекті өте бір салмақты, сөзге жоқ, жандай бір тұйық адам сияқты қабылдайтын адамдар. Өзім отыра беремін. Ал сахнада жанат. Тұрсынбек информация жинайды ғой ол жерде отырып. Мен бар ғой. Жоқ, мен бар ғой. Жай отырмайды дейсің ғой. Источник информация. Қай жерде болса да, Қыдеке болып тұр ғой сонда. Қыдеке қай жерде болса да, қолыма микрофон ұстаймын ғой, өзім де түсінбей қаламын, басқаша болып кетемін бар ғой. Қол микрофон қойсам, ары қарай уже ешқандай ештеңе айттым да келмейді, әзілдемеймін, спокойно жүре беремін, көп айтады, бірдеңе айтшы, бірдеңе айтшы дейді да жаңағыдай, өйтіп енді қалай бірдеңе айтасың тұрып тұрып жаңағы. Содан 2003 жылы үйлендім деп Мөлдірге қарай бұрсаң. Мөлдір көрдің бе? Мөлдір мен айтқаннан кейін көңіл бөліп отыр. Мен аграрлық университетке келіп жұмысқа кірдім аграрлық сарбаздарына, зарплатамыз 4800 теңге болды. 4800 теңге мемлекеттік филармонияда істедім. 4000 теңге. Аграрлық университетте істедім, 3000 теңге, 05-қа істедім. Сонда енді 7-8000 теңге енді қалада жетпейді ғой зарплат деген. 8000 теңге деген ол кезде енді былай нормальный ақша болды, бірақ айдың ортасына жетеді, бітті, ары қарай астындағы магазинге қарызға кіресің. Ол апай да жақсы, әйтеуір аман болыңызшы апа, бізді көріп отырсаңыз. Бере беретін. Осы зарплатын аламын да, қарыз төлеймін, келесі айдыкын қарыз алмаймын да, соған билет алып кетем деп жүретін Оралға. 2000 өтті. 2001 өтті. Үйткені бір бөлмеде 6 адам. Астанада ол кезде суық. Мындай әл жарқырап тұрған жоқ. Тек правый берік, левый берік деген жоқ. Болды, кетем. Кетем деп жүрдім ғой. Сөйтіп отырғанда аграркеге шақырды ғой жаңағы айтып отырған әңгімесінен. Содан Мөлдірді көрдім. Содан сөйтіп ана дүкенге қарыз болып жүрдік қой. Одан сен қарызым көбейді. Сол жерде таныстың ба? Сонда Мөлдірмен аграрлық университетте таныстым. Мына Дәулет бар, екеуміз кіріп кетіргенбіз, екеуі Торғайдікі ғой, бір-бірін таниды. Сөйтіп келіп амандасты да, сәлем сәлем деп кетіп қалды. Сын нағыз кім деген? Мен қызым ғой деді. Десең де. Мөлдір деген... А, солай мет негізі? Жоқ. Мөлдір қарындасым Торғайдікі деді да. Содан кейін ол, а бұл қайдан әді деген, бұл домбырада тартады, неде оркестрде деді. Сосын ана жерден расписание қарап болғансың ғой, оркестр қай күндер екен. Мен де сол күнге командаларды сол күнге шақырамын ғойшы. Болды, біз кішкене өзгертеміз, енді вторник, четверг, суббота емес, понедельник, среда, пятница келесіңдер деп. Олар түсінбейді жаңағы. Серьезный. Иә, мен олар білмейді ғой, мен айтамын, мен просто ана жақтағы жұмысым сондай болып отыр деп. Сөйтіп келістіріп, Мөлдір постоянно домбыраға қарсы кабинетте. Мен КВН дайындайтын студенттерді сөйтіп жайлап жүріп. Сол себе мынандай бір дүние есіме түсіп тұр. Енді Мөлдіржан өзі келіндеріміздің арасындағы бір шуақ шашып жүретін келіндеріміздің біреуі. Машалла. Сенің үйленер кезде ме, әлде танысқан кезде ме жаңағы зырылдап тұрған үнді әнін айтып назарын аударттың ба, әйтеуір бір сол үнді әнінің қатысы бар ма? Енді сондай ән бірден айту керек болды, өйткені түрі жоқ ол кезде. Не айттың, айтып берші. Түрі жоқ ол кезде. Шалбарда онша емес. Жоқ, бірдеңе мен қызықтыратын ештеңе жоқ. Костюм шалбарда онша емес. Ойбай, костюм шалбарды айтпай ақ қояйын.
Ода не істедің енді? Мен бір қызға айтып берейін. Алматыдан ағам келді, ол үлкендеу. Мен енді сол кезде 50-ші размергемді, а оныкі 58 ба, сондай бір дублёнкс. Норковый шапкасы мен. Мөлдір подружкалармен таныстырайын деп атыр. Анау бір білмейм, ана кожа, бұқаның кожасы ма? Ай, зілдей енді бар ғой. Ана беліндеші белбеуі бар. Қыстыған кезде, кәдімгі, ана восьмерка болып тұрасын, сегіз сияқты. Ана дублёнкс, мынандай, мынандай, белін қысып алған ғой енді жағы. Сүйтіп атқан кезде, өз декабрьдің үші ме, төрті күні жаңбыр жаумай ма, бір шағарылыс. Жаяу жүреміз ғой жағы. Морковый шапка су дегенде қандай болатын дейсіз ғой. Су іздей құсадында қалдым жаңағы. Анау ко, анау дублёнка су дегенде ана одан сайын ауырлап кетті анау. Сіңір болады екен ақасы. Ол тек қарға кетін ғой. Ана үстімдегі бар ғой, бір білмеймін, өзі бір 15 кг еді. Бір кезде 30 кг болған шығар. Ана дублёнканы бүйтіп көтере алмай жа. Жаңбыр. Ана үстіне бүкіл судың бәрін сіңіріп алған. Ана норковый шапканың іші бүйтіп қалды. Бір кезде жаңағы мөлдір общежитие алдында күтіп тұр, подружкалар бар. И алдарына келіп тұр ғой. Қалдырсың қалай дегенде мөлдір дейсіз. Тұрсын деді ғой. Қыздардың бәрі бүйтіп қарады ғой. Содан, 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 енді не істеймін, су болып қалдым, бірден болып қалдым деп айтпайсың ғой, кәдімгі таза су сілік келіп тұр ғой, деп жаппарық іші. Үстінде 58-ші размер дублёнка. Содан мөлдір, ты чё, сен оған недостойн, сен әдемесің бе, деп не қылған ғой. Ол бұл вкус жоқ екен қайдан білсін, а? Сіздің де қалжыңда болатын. Осы жерде бар ғой. Мөлдірге сөз берейік, өзі айтсын. Мөлдірге сөз берейік. Ол кезде енді танымал емес онша. Тұрсынбек қалай бауыр алады? Онша емес, вообще деңіз. Үстінде алып баратқан костюмі жоқ екен. Ал жақсы адамдар жоқ. Куфлиді онша емес енді. Барлық қазақ еліне сәлем салайын. Келінмін. Бәрекелді. Әне, келіндеріңізбін. Я шын мәнде жақсы адамдарым жобасы біраз естеліктерді еске түсіріп, толқу үстінде де отырмын дәл қазір. Сондай бір әдемі әсерге бөленіп, рахаттанып отырмын. Рахмет. Тұрсекенің орны бөлек, арманы... Жаңа сәтте тұрмыз бәріміз. Жақсы қаз айтамын ғой енді. Келді. Арманы... О кезде сенің жігітің бе еді, әлде енді таныстықтың басталған кезеңі ме еді? Жоқ, әлі жүреміз деп айтқан жоқ. Әлі тек жай танысып жүрген кезіміз ғой, сөйлесіп. Біз бір жарым жыл таныс болдық. 8 ай жүрейік деген ұсыныс тастап жүрді. Содан кейін со не бары со 2-2 жарым жылда я деген жауапты бердім. Негізі әлі айтқан жоқ десең де бір кезде. А? Әлі жүрсің. Біздің әр енді өздеріңіз сияқты кішкене біздер романтикпіз. Өздеріңіз де айтып отырасыздар ғой Instagram парақшаны. Мына біздің жүрген дос болған күніміз, бірімізге қыз бен жігіт болып келіскен күніміз, үйленген күніміз деген сияқты бізде де өте сондай романтик отбасылардың біріміз. Енді Тұрсекенің дублёнкасының да ол жерде кінәсі жоқ. Заман ғой енді. Жаңбыр сол күні қатты жаңбыр болды. Қыздармен таныстыратын күн еді. Әдемі болып келе ме деген үміт болды әрине. Дәл жаңағы экрандағы түр болды ғой енді. Ал қазір біршама әдемі екенін бәріміз көріп отырмыз. Сымбатты азаматсыз. А, шіркін. Мөлдір, мөлдір сен айтса, мен Тұрсынбекке алданып қалдым ба деп ойлаймын, бірақ әдемі екен кезгеле байқадым деп айтса. Мен қателеспеппін деп па? Сөйтіп, қыздар құрбыларыммен таныстырсам, құрбыларым барлығын түрлері бұзылып кеткен, көңілгілері түсіп кеткен, бір әдемі, бір жарқыраған көлікпен, ол кезде тіпті телефоны бар жігіттердің өзі крутой болып есептелінетін. Қарапайым қазақтың баласы. Талай қыз телефоны бар деп көйге шығып кетеді ғой, ә? Талай қыз телефоны бар деп алданып. Телефон үшін ба? Сөйтіп келіп тұрған болын, сол күні жаңбыр болды, енді жаңа құлақшын дейді біздің жақта. Жаңа жүндер түсіп кеткен, көңілгі кішкене, көңілгі де соған сай түсіп кеткен. Сөйтіп таныстырдым, қыздарым қой мөлдір шынымен де болмайды, мына жігіт. Сен қандай өзің әдемі екеніңді білесің. Ол кезде мен енді Дәулет білесің, аграрлық университеттің мисс деген атағын алған болатынмын. Ашылдым. Иә. Сөйтіп. Иә, енді бірақ жүрек шіркін, жүрекке әмір жоқ дейді ғой. Иә. Қай сәтте түсіндің? Қай кезде түсіндің? Несімен жаулады жүрегіңді? Бүгін десең, иә. Бүгін жаулап отыр ма? Бүгін тағы да сіз менің махаббатымды жаңадан ашып жатсыз бұл кісіге. Жақсы адамдарымның жобасы. Жалпы біз бірімізді
ешқандай адамдардың, сырт адамдардың пікірінсіз, бір-біріміздің тез тіліміз тауып, жақсы араласып, дос болып, қыз бен жігіт болып, жақсы есеппен емес, ессіз қосылғандар деді ғой, ессіз махаббат болды. Мен тұрмысқа шығайын деп жатқанда, өзімнің аға-апаларым кетем деген қызды тоқтатқандан жауып тұрған, жаңбыр тоқтатқан жеңіл деп күлген болатын. Ол болды, тоқтата алмайсың. Олардың көзінде тек қана махаббат тұр, басқа ештеңе жоқ. Болды, жолың болсын, бара ғой деп жіберген болатын. Мінекей, жаман емес еді. Бес баланың ата-анасы болған әдемі үлгілі, әдемі жанұяға көрермендерден бір әдемі қошемет. Және де Тұрсекеңнің мөлдірім деген мөлдірге арнаған репертуарыңызда ән, әдемі әннің барын біз білеміз. Студияда гитара тұр, дәл осы сәтте әнмен жалғасақ сұхбатты. Иә, сол кезде енді түр жоқ, дым жоқ кезде енді әнмен, әзілмен сөйтіп жаулау керек болды ғой енді мөлдірді. Терезесінің астына барып талай ән айтқан, бүкіл ашық жете білетін еді Тұрсынбек келіп тұр ма деп терезеден қарайтын қыздар. Мөлдір кей кезде жоқ болғанда басқа қыздарға айтып кететін. Үнді, жаңағы қыдырақ айтып отырсыз ғой, үнді әнін айтатын. Шын мәнінде біз енді қыздардың студенттік жатақханада ұзын терезе болады. Бес қыздың басқа қатар шығып тұрады ғой. Иә, ұзын терезеден. Бүкіл терезеден. Иә, басқа терезеден. Сонда басқа терезеден қыздар білмеппін мен қарап тұрған. Қарап тұрады барлығы енді қызық. Сіз бүкіл қазақ елінің қыздары қарап тұр ғой қазір. Енді соларның бір шумағын Тұрсынбек бір елестетейікші бір қалай тұрғаныңды. Иә, жоғарғы 4-ші қабатқа қарап кәңгі кешкі онда жатақхана жабылады, оннан түнгі бірекке дейін тоқтамай әнін айтады, әзілін айтады, бәріміздің көңіл күйімізді көтереді, әйтеуір сондай бір барлығымыз бүйтіп кәдімгі кеңес үкіметінің киносы сияқты сол уақыттағы кинолар сияқты болды ғой бір анау девчата деген сияқты концерттің соңында сосын түсетін сол моментте бүйтіп қызығып қарап отыратынбыз үнді әнін айтып берші иә сол кезде барамын мөлдір деп те айқайламаймын даже мөлдірдің күлкісі қатты ғой иә мен ана остановкадан түскен кезде мөлдір бөлмесінде бар ма жоқ па біліп кататын терезелер ашық тұрған кезде жаздың күні деп отқанда бөлмесінде екен ғой деп келетін сонда бір километр жерге естіліп жататын күлкісі де жаңа сонда келемін де астына келемін де жаңағы бір кезде мөлдір бүйтіп шығады ол кезде рахат қой ешкім танымайды әлі театр ашылған жоқ мына жігіттер не екен деп барлығы бүйтіп неғып жүреді енді түрі онша емес екен бірақ әйтеуір өнерлі екен деп сөйтіп ән айтып жүріп не қылдым сосын күндердің күнінде Рига Онаева деген ақын қыз бар ғой сол бәріміз жатақханада бірге тұрдық біз енді бәйтерек тобы Досымжан Таңатаров Мәдина Садубақасова ол кездегі жаңағы бүкіл осы астанада жүрген өнерпаздардың барлығымыз сол бір общежитие тұрғанбыз сол кезде Рига Онаева да сол бөлмеде тұрады бізге қарсы бөлмеде сосын Ригаға айтамын Рига бір қызға ғашық болып қалдым бір ән шығарғанмын соған сөз жазып берші дедім Ригаға қандай жазам андай ауыр қылып жазбашы андай бір сен поэзияңды тереңнен бірдеңені тауып алғам деген сөздер керек емес кәдімгі жеңіл тапшы бұлттарға сені жасадым ар жағында бірдеңе демей бұлтқа жерге кірмей просто тек осылай деген адамды бейнелеп берші деп жаңағыдай айтқанмын ғой алды да сосын ол жеңіл қылып жаңағыдай сөзін жазып берді сол әлі есімде иә сен түстің кезінде әбет ішейін деп жатсың жаңағы әбет ішемін әбет ішемін деп неғылып жаттың ғой сөйтіп барсам артынан сөйтсем әбет сол пирожкимен шай екен ол кезде общежитие сондай ғой жаңағы содан шақырып алдым да не болды не болды мен тамақ ішіп жатыр едік қой кеш кеш мен саған бір ән шығарғанмын деп ол түсінбейді ғой енді мен енді композитор емеспін әбеттің кезінде жүрсің ба иә әбеттің кезінде жұмыс біздің қасымызда ғой аграркада істедім ғой енді бұлар аграрканың общежитиесінде тұрды сонда келдім де жаңағы өлеңімді айтып берген сол алғашқы рет сол кезде орындадым содан кейін барып концертімде орындадым иә сен өз ойнады концертімде ойнап берген ел кезек үшке дейін деген жаңағы мөлдірім деген ән ба дәлелеті келіп тұр ау мөлдірім дегенді жүріп жүрген кезде ал олай болса дәл сол әнге кезек берсек ән тыңдаймыз ба әрине жалпы енді көпшілігі ойлап жатады мөлдір гитараны да тартады домбыраны да тартады мына нені де тартады жаңағы фортепиано ма үйде балдарға да үйретіп жатады өзі жалпы мөлдірлер отбасымен өнерлі мамасы кезінде ән сабағынан берген иә сол балдарының барлығы шетінен өнерлі кәдімгі домбыраны да тартады кәдімгі семейный оркестр ғой ең бірінші барған кезде ана күйеу көрсету деген бар ғой есік ашу деген ба сондай өйткені мен бірінші рет барған кезімде таныстыруға сол кезде бәрі ақ көңілді бір кезде мен келіп отырғанмын барлығы отырды да бірінен соң бірі ән айтып кетті де
таң қалып қалдым ғой, барған кезде бітті ала көзімен қарап, бітіне қалама деген, жоқ, маған концерт қойып, мен өзім таң қалып қалған. Ішінде бір әділет деген екінші ағасы бар, вообще тұйық кісі де, бітіп отырған маған бітіп, серьезный қарап. Бір кезде баяндалып, көктем де көктем деп шошып кеткем жағдай. Бәрі шетінен өнерлі. Сол мөлдір сол өзім кегезде сол аңылдап бір ән шығаратын бар. Ең алғашқы өленім сол осы мөлдірге шығарған екем. Мөлдірім. Мөлдір махаббатпен дейсің ғой. Ой, еще қандай махаббатпен. Бұл әнді еще Киркоров сұраған берген жоқпын, кеттік ал. Сағынышым, аңсар әнім, аңсағаным, сенсің жаным. Еуде. Мөлдірейді жанарларың, сен арманым, ағардағым. Айхой! Өзіңде тағдырым жан шуағым, көзіңнен көремін жан шырағын. Елегім серігім бола білші, өмірде кездескен бал шынарым. Жанымда сен, бағымда сен, көңілдің көктемі тағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім мөлдірімсің. Таныстым өзіңмен, табыстым сөзіңмен, аңсаған аяулымай. Нұр көріп көзіңнен, сағыныш сезіммен, сен ойлап ояндым ай. Сен ойлап сағынам, көрмесем жабығам, қайдасың ізгі арманым. Қасымнан табылшы, сенді ойлап сағыншы, мөлдірім қызғалдағым. Өзіңде тағдырым жан шуағым, көзіңнен көремін таң шырағын. Елегім серігім бола білші, өмірде кездескен бал шынарым. Жанымда сен, таңымда сен, көңілдің көктемі бағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім мөлдірімсің. Сен менің сүйіктім мөлдірімсің. Сен менің сүйіктім мөлдірімсің. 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 Тамаша! Бәрекелді. Мөлдірде шіркін арман бар мекен деп отырған шығар. Талай, талай арулар. Не деген ән, не деген әнші. Шымшымбек Мөлдір және Ұлытау тобы жақсы адамдар. Ой, талай қыз келіншектер осы бағдарламаны көріп, мынандай жарының арнаған әнін тыңдап шіркінай деп қалған шығар. Тамаша, тамаша, ол тәтті кездерді қанша еске алсаң сайын бір өте бір ыстық, ерекше. Сондай құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда ерекше қонақ, Алаштың аяулы айтыскер ақын қызы Сара Тоқтамысова келіп отыр. Өнердегі, өмірдегі достары, Тұрсынбектің әйелдер туралы әзілдерінен өзіңді көретін кездер болды ма? Себебі сен әр концерттен қалмайсың білем. Есіл мен Сара мен енді бұрыннан отбасымызбен араласамыз ғой. Сараны мен өзім бұрын сахнада айтысты отырған кезде өнеріне ғашық болатынбыз кәдімгі. Ана жұлқынып тұрып бәкеде айта таттым тараттым, айта айтайттым таттатым, таттатым тайтатым. Біз бәріміздің көз алдымызда солай қалдық. Ол ән айтқанда кәдімгі пулеметпен таттатым таттатым. Қарсыласын әшейін деген ауызын аштырмай тастаушы еді ғой. Энергичный ақын болсын, кім болса да ұнайды. Бәкең сол үшін айтты. Бәкең айтысқан кезде білесіздер ғой, и айтысып атады, и шоу жасап атады. Сол Сара өзіңді де бүгін отбасымызбен араласып жүргенімізге қуаныштымыз. Қазір Сара көп өзгерген. Сол кездегі Сара, дұрыс айтасың, бір деген өжет, әшейін деген қарсыласын тап-тап осы сөзбен. Қазір деген бір әйелдік, нәзіктік жалпы болмысында бір ерекше өзгеріс байқап отырмыз. Енді сол сұрағымыз. Деп сөйлетпей қойсаң, айта бер. Жалпы өзі Тұрсекеңе келіп отырған қасымдағы әріптестерім
bir belgili bir katısı var eken de. Jağı Balgınbek ağamızın özü teatrda redaktor bolup degen birinşi rет естіп отырым. Дәукеңнің өзі жаңағы жақын дос екен, жаңа сыныптас дос отыр екен деген сияқты. Мына жерге менен сонау астанадан Тұрсыбекеңнің ең мықты көрермені ретінде келіп отырмын деп айтсам болады. Иә. Бәрекелді. Маған осы мөлдір жаңа араласып жүрміз ғой, сол кезде мөлдір, мә, Тұрсынбек сенің айтыстарыңды өте қатты жақсы көреді. Әсіресе жаңа тез жұлқынып, екпіндетіп айтатын дегенде мен таң қалдым. Шыны керек енді, ой, жақсы үйткен енді ондай өзің жақсы көретін әртіс, мен үнемі қалмаймын одан кейін. Жаңағы өзі мөлдір біледі, мөлдір Тұрсынбекке концерт екен, маған 4 билет, маған 6 билет деп кәдімгідей сұранып тұрып барамыз сөзін шын айтқан кезде. Сондай жаңағы өзіміздің жақсы көретін әртістің сүйтіп баға беріп атқаны, одан кейін бір тілдескеніміз Тұрсынбекпен бір не болды енді? Жұлдыздар айтысы болды. Сол кезде Қанат Әлжаппаров екеміз айтысатын болдық. Тұрсынбекең жаңағы неде отыр, жюриде. Сосын мен енді басқасын басқа, жаңа Бекболат ағамыз отыр, Жүрсін ағамыз отыр. Тұрсынбекең енді бізге поддержка береді ғой, енді үлкен баға қояды, енді қарсыласының сиқы Қанат деген сияқты, елдің бәрі күліп жүр, сендердің айтыстарың қалай болады деген сияқты. Сөйтіп барлығы енді кішкене жоғары ұпай берді, Тұрсынбекең 7 ма, 8 ба, ең төмен ұпайды берді бізге. Сахнаның сыртына шығып кетіп Қанат қайтып, мен сенің өзің ағаң пазор қылдың ба, не сұмдық енді? Енді өлтіріліп жатырмыз ғой ана жерде бағаға. Сөйтсем Қанат айтады, ой, ол кісі деген өте қатты жауапкершілікті қатты бағалайды дейді де. Сосын сахнаның сыртына шыққаннан кейін Тұрсынбек біздің алғаш тілдескеніміз сол кез болды. Сол кезде, Сара, мен сенің өнеріңе баға қойып отырған жоқпын, сенікі жақсы. Бұл айтыс деген ұлы өнер, ана қасында ғана Қанат кішкене болсын дайындалу керек еді ғой деп жатыр да енді. Сонда мен айтып жатырмын, бұл кісінің жауапкершілігі, жалпы өнерге деген бағанда бері айтылып отыр ғой, жаңағы Балғынбек ағамызда тәуекелшіл деп, оның барлығы мақсатына, жаңағы талпынғыштығы, оның барлығы кез келген қазақтың өсем дейтін жігітіне бір үлгі деп ойлаймын да. Содан кейін бүгінгі бағдарламаны көріп отырып, семсер сөздің серкесі Сейіт Кенжахметовтың мына бір сөзі есіме түсіп отыр да, күле білу өмір, күлдіре білу өнер, күлкі болу өлім дейді, сол сөзі бар. Сахнаға Тұрсынбекең осы шыққаннан қай қойылымды қойса да елдің алдына күлкі болмай, қайта жаңағы ойбай енді келесі жолы сарқылатын шығар, ай мынаның әзілі бітетін шығар осы мен деген дегізген жоқ, бірінен кейін бірі көз алдымызда, мә, Тұрсынбекеңнің концертіне барсақ. Одан кейін сөзін шын айтқан кезде ана сахнада бір қойылымды қою үшін бір 5-6 адамның рөлін көресің. Ал бұл кісіндікі жаңағы бір өзі баланың да сөзін келтіреді, әйелдің де, екі қабат әйелдің де сөзін келтіреді. Жаңағы сөзіңізді айтып отырсыз ғой әйелдердің. Yeah. Әсіресе әйелдердің дауысын келтіре салуы, екі қабат әйелдер ана туғанға дейін, әй, ана Мұрат жаңағы пельменді түйіп кетуім керек деп соның дауысын келтірген мен өзіме қатты ұнайтын қойылымның бірі сол. Сондай сосын жаңағы сахнада көріп отырып мен өзім мынандай баға беремін дедім. Біз барғанда бізден сыншымыз ғой. Жалпы кез келген әзілді әзіл кеш жігіттерді мен өзім былай ойлаймын да, тілінің әзілді тілінің ұшымен айтатын әзіл кеш болады, жүрегінің ішімен айтатын әзіл кеш болады деп ойлаймын да. Осы Тұрсынбекеңді сол жүрегінің ішімен кәдімгі көже қатпақ емес, иә, көже қатық емес, әрбір қойылымына қоғамдағы проблема болсын, қоғамдағы жағдай болсын, соның бәрін күлдіре отырып жылатып сондай бір ерекше халыққа тұлға болып қалыптасқан Қазақстанның тарихына соның ішінде әзілкеш дейтін кітаптардың том-том кітаптардың ішіне алтын әріппен жазылатын осы біздің Тұрсынбекең деп ойлаймын. Бәрекелді. Негізі осындай мақтайтын передачалар жоқ болып кетті ғой. Кілең қазір деп комментарийларды білесіздер. Күшті болып отырмын бүгін. Тағы да айтыңдаршы. Негізі қарағат бір нәрсе айтып кетейінші Қыдеке Тұрсынбек туралы. Басында Тұрсынбекпен жүреміз ғой біз. Тұрсынбектің бір әдеті бар да, тыңдап тұрады да ойланып тұрып кетіп қала салады да анайға. Сол қасымыздағы балалар айтады, Тұрсынбек біз менсінбей тұр ма дейді. Мен айтамын, үйреніңдер, ол сондай қазір. Сол сияқты енді көбісі ренжіп жатады, мына кісілердің барлығы біледі ғой. Мен Тұрсынбекпен бірінші гастрольге шыққан сонда еді ғой. Бір ай жүреміз де дым сөйлемейді да, бірақ кешке таман далаға шыққан кезде сөйлейді да, концертте сөйлесе алмаймыз. Бүйтіп тыңдап тұрған сияқты болады, анайға кетіп қалады. Балалардың барлығы айтады, е, мынау не істеп жатыр дейді. Мен айтамын, үйреніңдер деймін. Өз ойымен жүреді ғой. Жаңа комментарий демекші, әлеуметтік желіде өз парақшаңызда әр кезде комментарийді өшіріп қоясыз. Демек сізге ешкімнің мақтап жазғаны, сынап жазғаны, басқалай жазғаны маңызды емес болып тұр ғой. Жоқ, маңызды емес. Не себептен олай комментарийлардың бәрін енді ол комментарий маған маңызды деген секілді емес, маған маңызды. Бұл Инстаграм, ол салған видео мен фотоны көретін парақша ғой негізі. Болды, видеомды салам, парақшамды, фотомды салам,
artık iştiğini salıp atkan жоқпын. Кейде бір жақсы-жақсы пікірлер жазылып жатады. Е, біреулер енді бір жақсы жазып жатады, біреулер жаман жазып жатады, біреулер де босқа тек. Демек сізге маңызды емес. Күнәға батырып дейсің. Кімнің не жазғаны? Жоқ, кім не жазған емес, енді ол да мен өзім ақылдасатын адамдарым бар ғой, енді айналамда жаңағы адам. Солармен ақылдасып аламын да, енді былай халықтың пікірі маған керек емес деп тұрған жоқпын. Дайректке жазып жататындар бар, басқа да жазып жататындар бар. Демек сізге жазу керек болса, жекеңізге жазу керек, иә? Телефон нөмірім тұр, соған звондап айтқысы келетіндер айтып атады. Сондықтан да мен өзім астында комментарий оқып босқа уақыт кетіргім келмейді. Бүгін таңертең тұрып бір комментарийға болады, целый день настроение түсіріп, анау неге бүйтіп жазды, мен туралы неге үйтті екен деп басым қатырғым келмейді. Мен жұмысым істей беремін, ары қарай бол. Ал айтылған айтады ғой, үйтірет керуен көшеді дегендей, жаңағыдай оны қазір қайсының адамның сөзіне қазір мән бере беретін болсаң, ана Мұхтар Шаханов айтқандай, дәт деген жерге жетем дегенше, шалбарын қағын, балағын қаға берсең, уақытында жетпейсің деген. Сондықтан да енді концертімді беремін. Ешкімді қинамаймын, билет сатылып жатыр, халық келеді, отырады, болды. Значит, мен ойлаймын, бір дұрыс нәрсе істеп жатқан шығармын деп, болды ғой оған. Бәрекелді, бәрекелді. Енді өзіңізге арналған бағдарламада әрине ата-анаңызға тоқталмай кете алмаймыз. Әкеңіз дүниеден өткенде қатты күйзелдіңіз. Анаңыз Аллаға шүкір оралда, әр кезде қызық қуанышыңыздың басы қасынан табылады. Онда әлеуметтік желі арқылы жақсы танып, көріп, біліп жүрміз. Ата-анаңыз туралы бірер. Мен негіз балалар үйінде өскем деп бастапсың да. Біз үйде 6 баламыз. Аллаға шүкір. 3 ұл, 3 қыз. Мен үйдің екіншісімін. Тұрсынбек деп қойған атымды. Үлкен ағам Мырзабек. Мырзабектің алдында Әділбек деген ағамыз кішкентайында қайтыс болып кеткен. Оны біз көрген жоқпыз. Содан Мырзабек дүниеге келгеннен кейін сразу Мырзабек 78 мен 79 мың ғой, и мен атымды Тұрсынбек деп қойған. Мырзабек Тұрсын деп. Жаңағы сөйтіп Тұрсынбек, содан бала тұрған ғой, Аллаға шүкір, қазақтың бір сондай ырымдары жақсы ғой, аттарын. Біздің ауылда Николай деген жігіт болған, қазақ бала ғой, сөйтсе акасы, ана бала тұрмаса орыстың атын қойып жүреді екен ғой, жаңағы сондай. Содан Оралда көп жиі келген. Әкеміз, әкем 2012 жылы осы Астана күні қарсаңында концерт берейін деп жатырмыз, Денгордаға дайындалып жатырмыз. Сол кезде июльдің басында қайтыс болды. Содан концерт отменять етіп, мен ауылға кетіп қалған болатынмын. Сол әлі есімде, 2012 жылы. Сол әкем 2009 жылғы алғашқы концертімді ғана көрді. Бірінші концертім пирамидада болған. Сол кезде залда отырды. Бірақ ол кезде, сол кезде кішкене ауырын қырап жүрген. Жаман аурумен. Содан жетектеп алып келдік. Сонда маған қатты ауыр болды концерт беру. Еще бірінші қатарға алға отырысып қойған ғой. Мен содан кейін концертке келсе, мамамды да бәрі біледі. Ана ар жағында бір VIP орындар болады ғой, әлірек. Сол жаққа отырғызам. Бірінші қатарға отырғызбаймын да. Ана кішкене орталарында андай VIP-тар болады ғой, сол жаққа қарай отырыңдар. Өйткені өзің мамаңның алдында, папаңның алдында өнер көрсету деген бар ғой, өте қиын. Еще папым сол кезде ауырып жүрген кезде мен бірінші концертім халық күліп жатыр. А папым кішкене енді ауырыңқырап жүрді, өзі кішкене біз қолына жетіп қайда отырғанын да білмейді, бүйтіп маған қарап отырды. Жан жағына қарап концерт болып жатыр ғой, жаңағы басқа бірдеңелерін не қылып жаңағы. Сол кезде енді бірақ әйтеуір менің бір сахнада тұрғанымды көрді ау деймін де. Иә, көрді. Иә, 2009 жылы ғой, енді алғашқы жеке концертім болды. Сонда мені сұрай береді, концерт па? Е, концерт. Сен қоясың ба? Е, мен қоямын. Өзің қоясың ба? Иә, иә. Не айтасың дейді. Папа, әзіл айтамын десем. Жалғыз өзің ба? Иә, десем. Қасыңда ешкім жоқ па? Дейді. Театрлар сияқты ойлап тұр ғой жаңа. Жоқ, өзім айтамын десем. Не айтасың деп, осында 15 рет сұраған шығар айналдырып. Енді концерт десе әншілердің әні елестейді ғой енді. Сондай. Содан 2012 жылы әкем қайтыс болып кетті. Анамыз Аллаға шүкір әкемізден кейін енді шаңырақтың түтін түзеу ұстап, бүкіл баланы әйтеуір аяғына тұрғызып, ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, қазір немере бағып отыр. Анамызбен күнде сөйлесіп тұрамыз, Аллаға шүкір. Мен анамызды типа дейміз ғой. Негізі аты Талиға. Бұрын қазақта жаңағы әженің қолын бауырында болдық та, Мырза екеуміз, екі үлкен бала. Әженің бауырында болғанда, әжені мама дедік та, анамызға типа дедік.
Неге типа, өйткені менің алдымдағы ағам Мырзабекті бәрі Талиғапа, Талиғапа, Талиғапа деп жүргенден, Талапа, тапа, тапа, тапа деп, сонымен типа алып кеткен. Аха. Сөйтіп бәрі, даже біздің әжеміздің өзі келіне типа деп, папымның өзі де 50-ге толғанда типа деп кетті ғой даже. Папымның өзі, даже Талиға деп жүрген. Еркелетіп айтқаны ғой. Иә. Атаңыздың қайсысы әзілге жақынырақ? Анам. Әкем мүлде сөйлемейтін адам болды. Сырт келбетіңді анаңа көбірек ұқсайтын сияқты. Иә, мен вообще түрімде парик киіп алсам, вообще апмотыр екен деп ойлап қалады ғой. Мен мамам отырған жерде әзілдеп, өзінің құрығында болды. Алдағы уақытта мынау үлкен юбилейный жаңағыдай кештеріңіз келе жатыр ғой. Сол бір анаңызбен бір қойылым көрсету бір жоспарда жоқ па, бір идея ретінде? Шықпайды, қой, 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 қырсын, кет, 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 дейді ғой. Даже концертке келген кезде де, айтпаш, айтпаш, мен айтпа, мен айтпа, мен айтпа, қой, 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 деп сразу. Анам әр концерт берген сайын осын уайымда отырады, жеке концерт берсе, мәсіресе ол міндетті түрде келеді концертіме. Анамның залда отырғаны мен үшін, ол мен әзілдеріме күлмейді. Мен мамам бар ғой, күлмейді ол. Неге? Ол уайымда отырады. Ааа, иә, иә. Халық күлбатса, бүйтіп, деп сон ішінен соған мәз болып отырады бүйтіп. Ана вообще мені әзіл айтып атыр ау, бірдеңе неғып атыр деген сияқты емес. Бүйтіп, ананың жүрегі ғой. Қорқып, ана бір әзіл, халық шапала қырып, дуылдап атса, халықпен бірге неғып, сосын былай шыққаннан кейін барып, неғып күлмей отырсың десе, білмеймін, не айтып жатқанын білмеймін, әйтеуір халық күшті күліп жатыр дейді ғой. Құдай ай, сол. Иә, ана сосын телевизорден қарағанда түсінеді ғой не айтқан. Датып ана қатты волнениеге кіріп кететін болып тұр ғой. Адам өзі той жасағанда да солай ғой. Yeah. Той иелері тіпті суда не істеп, не қойған білмейді ғой. Тамақта жемей қалай өтіп не істеп, не қойып жатқанын білмейтін сондай сезімде болады. Сондай анамыз Аллаға шүкір. Бауырларыңа, елге, Оралға жиі барып тұрасың ба? Әрине бауырларымыз енді қазір WhatsApp-ым болсын, чат жақсы ғой қазір. Күнде таңертең амансыңдар ма бауырлар деген бір сөз жіберіп қоясың. Иә. Қалдарың қалай деп, сосын әрқайсысы личкаға личка жеке-жеке шығады, ақша саласың ба деп. Ондай да жеке шығады. Аман болсын бауырларым бәрі Аллаға шүкір. Менен кейін Мырзабек Астанада үлкен ағам, мен Астанада. Менен кейін қарындасым Алматы, Бақанас ауданында күйеуге шықты Бақанас. Одан кейін қарындасым ауылда қалды, қара шаңырақта. Одан кейін қарындасым ауданға шықты. Оралда, елде. Оралда, елде. Олай болса, Тұрсеке, дәл осы сәтте Оралым деген репертуарыңыздағы әдемі әнге кезек берсек, туған елге, жерге... Әнші секілді отырмай қазір. Жақсы адамдарым бағдарламасынан Оралға сәлем жолдайық. Әнші композитор Тұрсынбекті қабыл алыңыздар. Мен негізі былай аңылдап шығара беремін. Жаңа қырыңыздан ашылып отырсыз бүгін бағдарламада әншілік. Оралға барған сайын айтам, оралдықтар осы әнді өздері жақсы көреді. Концертке барғанда осы мен аяқтаса екен деп жаңағыдай. Енді Экспода 2017 жылы Орал күндері болды. Сахнаға шығып бірден айтшы деді. Енді площадьта шығып әзіл айтып тұрасың ба? 20 мың адам ба? Сондай площадьта енді Экспо. Анжеге шығып юмор айтып тұрғанша бір ән айта салайын дедім де, Оралымды айтайын, Ақжайықты айтайын ба дедім де, бір ән шығарайыншы деп. Бақытжан Қасымға сөзін жаздырдым отырып, осындайларда қозғаш деп. Сосын әнін өзін алып, аранжировкасын жасап, сөйтіп тастағанбыз. Ал, құрметті көрермен, қошемет. Шайнаған нұр қала арудың бұрымындай өрілген әдемі бес өзен қатар аққан әлемде бір қала Қадыр мен Жұбанға жыр берген Оралым төлеген қыз жібекке гүл берген Оралым мұхит пен ғарекең тербеткен әнімен күн сайын ажарланып гүлденген Оралым Сырым мен Махамбет айбынды арысым хиуаз мәншүк батыр туғылған намысын бүгінде мәшһүр атың қазақтың бағысын оралым батыр қала үлгі ғой әрісің қадыр мен жұбанға жыр берген оралым төлеген қыз жібекке гүл берген оралым мұхит пен ғарике
топан, жалғаған гүл қала. Жайықтың жағасын, жайнаған нұр қала. Атыңды атағанда, ерекше шаттанам. Оралым мен өзіңмен, әрқашан мақтанам. Қадыр мен жұбанға, жыр берген оралым. Төлеген қыз жібекке, күл берген оралым. Мұхиттың ғарекен, тербеткен әнімен. Gülden oralı. Oral! Oralar! Olukau Toba, Tursunbek Qabatov. Şimdi buyursa bolatın konsert. Осы Жібек жолы арнасынан көрсетіледі бұйырса, бірге тамашалаймыз. Ол концерттен халық не күтеді деп ойлайсың? Ол концертте енді 20 жыл сол басталған мына КВН командасын шақырғым келеді. Одан кейінгі жаңағы театр басталды, сол уақыттағы жігіттер деген секілді. Енді көбіне өзімнің әзілдерім ғой. 20 жылды сахнада жүрген. Бәрекелді. Қазір енді YouTube арқылы Тұрсекеңнің әзілдері алысқа көптеген біздің қандас, замандас, бауырласыларымыз жақсы әзілдеріңізді тамашалап жүр. Құшақ жая қарсы алатынына, ол концерттердің де өте керемет өтетініне біз кәміл сенімдіміз. Сізге сәт, Алла қолдасын. Ал біздің бағдарламамыздың келген кейіпкеріне, қонағына қоятын дәстүрлі сұрағы, сіздің ұғымыңызда жақсы адам деген кім? Оның қандай да бір формуласы бар ма? Өмірде жақсылығы өткен жақсы адамдарыңызды да атап өтсеңіз болады. Жақсы адам деген анаң ғой. Бәрекелді. Басқасын салыстыруға болмайды. Қалғанның бәрі бауыр, дос, туыс. Оның барлығы кез келген уақытта қасымда жоқ болып кетуі мүмкін. Кез келген уақытта таппай қалатын уақыттар болады. Оның жақсы адам деп сөйлесең, қателесіп бұңғы деп қалатын уақыттар болды. Ал анаң қандай не болса да, сенің жаныңда, сен бірдеңе білдіріп қойсаң да, бірдеңеге жетсең де, әрқашан қолдау көрсетіп жүретін. Сондықтан да ана маман болсын, барлығымыздың аналарымыз аман болсын. Әмин, әмин. Осы жақсы адамдардың бағдарламасында біздер жақсы сөздер, жақсы адамға арналған жақсы сөздер, жалпы жақсылық туралы айтқанымыз өте жарасымды. Жақсы адамдарым, аналарымыздың ғұмыры ұзақ болсын, жақсы адамдар көп болсын. Иә, қазақтың өнеріне, әзіл әлеміне құбылыс болып келген осындай Тұрсынбектей жақсы адамымызға арналған бағдарламамыз осымен тәмам. Және де құрметті көрермен, әдеттегідей бағдарламамызды жақсы адамдарым әнімен түйіндейміз. Келіңіздер, бірге шырқайық. Жібек жолы телеарнасында амандықпен, саулықпен жүздескенше дейміз. Тірліктен іздеп келеміз пайда, ол созамыз көп егер біз айға. Күш табатындай, құс қанатындай, мейірім қайда, мейірім қайда. Береке дейтін базарым қайда, иман мен дәстүр ғажабым қайда. Әр қазақ менің жалғызым дейтін, қазағым қайда, қазағым қайда. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақыт өмірдің басқа адамдарым. Тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын шал тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіңдер патшадан бәрін. Бес күн өмірде жасалсын ылғи, жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарым. Бағаламаймыз қолыңда барды, жүрмеді бөлме жолыңда мәңгі. Біз байып бірден, бұзбайық мүлдем, адамдық заңды, адамдық заңды. Жақсылар сауып тұратын бүгін, көбімде жайнап тұратын күнім. Жақсылығымен жаудыртып жатыр, жаратқанымның ұрақым нұрын. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақыт өмірдің басқа адамдарым. Тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын шал тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіңдер патшадан бәрің.
бисткен өмірде жасалсын ылғи жақсамалдарың жақсамалдарың жақсадамдарың адамдарын бақыт өмірдің басқа адамдарын тектілікпенен татулық дейтін берік болсын шатасқа малдарын жақсы адамдарын жақсы адамдарын кем емесіңдер патшадан бәрін бес күн өмірде жасалсын ылғи жақсы малдарын жақсы малдарын жақсы адамдарын жақсы адамдарын бақыт өмірдің басқа адамдарын тектілікпенен татулық дейтін берік болсын шатасқа малдарын жақсы адамдарын жақсы адамдарын кем емесіңдер патшадан бәрін бес күн өмірде жасалсын ылғи жақсы амалдарың жақсы амалдарың жақсы адамдарың Жібек жолы телеарнасы жақсы адамдарым бағдарламасында кездескенше жақсы адамдарың